Саламатсыздар ма, құрметті курстың тыңдармандары. Бүгін ОБТ 2020 қаңтар айында келген математиканың 1052 нұсқасын талдайтын боламыз. Бұл деген біздің курс бойынша 11-ші нұсқа екен. Сонымен бірінші есеп өрнекті ықшамдаңыз дейді. Өте қарапайым өрнек. Так, бұны қалай жасаймыз? Бұның түбір асты 2 дәрежесі бөлінген Bodan 1 degen bula jaqşan içinde bodan 1 degen bol qoy. Bar qoy. Bulay jazaymız. Bulay jazamız. A'dan 1 degende misalğa mınandai qasiyet bar. A'nın minus 1 derejesi dep jazuğa bolat. Tura sol qasiyet boyunca bodan 1 degende jaqşan içinde b'nın minus 1 derejesi dep jazar ekenbiz. Jaqşan sırtında 1 azaytılğan töbir astı 2 bolat eken. Teng boladı. Endi jaqşan içinde men jaqşan sırtındağı derejelerdi köbeytiw kerek bizge. B'nın töbir astı 2 derejesi bölüngen b'nın minus 1 men 1 dege ötken kezde minus 1 derejesi qosılğan bolat sosın töbir astı 2 derece teng boladı. Ar qaray ne isteymiz? Endi mınaday qasiyet bar tağı da k'nın en derejesi bölüngen a'nın em derejesi degen qasiyet. Eger negizderi birdey bolsa onda derejelerin ne isteymiz? Azaytamız. Biraq qanday jağdayda bölü bolıp turğan jağdayda gana A'nın en derejesi azaytılgan em derece boladı eken. Sol kasiyet boyunca B'nın töbir astı 2 derejesi azaytılgan minus 1 kosılgan töbir astı 2 derece eken. Teng boladı. Endi degen jaqşan aşamız. B'nın töbir astı 2 derejesi mına azaytu men azaytu kosu boladı. 1. İsosun mına kosu azaytu boladı töbir astı 2. Teng boladı. Bul jerde plus tambalı töbir astı 2 men minus tambalı töbir astı 2 joyulat. Netijesi bunun 1 derejesi yani b'ga teng bolup şıgadı eken. Onday jawap degen bizde sın nuskasında. Kelisi teñdeuwdi şeşiñiz deydi. 2'nin x derejesi köbeytilgen 3x kosılgan 2 derece teng boladı 1944 degen teñdeuw eken. Endi bul teñdeuwdi şıgarğan kezde bulay. Kürdeuli sıyaqtı körünü mümkin biraq öte qarapayım. Öte oñay. 2'nin x derejesi deymiz köbeytilgen 3'tin x derejesi deymiz la köbeytilgen Мында бір қасиетті жаза кетейін осы жерде. Мысалға А-ның n дәрежесі қосылған m дәрежесі деп тұрса, оны былай жазуға болады. А-ның n дәрежесі көбейтілген А-ның m дәрежесі деп жазуға болады екен. Тура осы қасиет бойынша мына не істеймін? 3-тің x қосылған 2 дәрежесі 3-тің x дәрежесі көбейтілген 3-тің 2 дәрежесі деп жазуға болады. Тең болады 1944. 2'nin x derecesi köbeytilgen 3'tin x derecesi de bul degenimizden 9'a teng ya teng boladı 1944. Teñdiktiñ degen 2 jağında men 9'a bölüp jibireyin. Mına 9 men 9 qısqarat. 1944 men 9 qısqarganda mında netijesinde 216 qaladı eken. 2'nin x derecesi köbeytilgen 3'tin x derecesi teng boladı 216. Мында ықырыңыз 2'nin x derecesi 3'tin x derecesi. Екеуінде де дәрежелер бірдей. Тағы да бір қасиетті айтам бұл жерде. A'nın n derecesi көбейтілген b'nın n derecesi деген болса, онда бұлардың дәрежелері бірдей, иә? Оларды былай жазамыз. A көбейтілген b'nın жақша сыртында n derecesi деп жазады екен. Тура осы қасиет бойынша жақшаның ішінде 2 көбейтілген 3'тин жақша сыртында x derecesi тең болады 200 16. Әрине, бұл деген 6'nın x derecesi болады, тең болады 216. 6'nın x derecesi тең болады 216 деген бар ғой. 6'nın 3 derecesi. Енді негіздері бірдей болғандықтан оларды тастаймыз да, x тең болады 3-ке деп алады екенбіз. X тең болады 3-ке. Ол жауап дегенімізде А нұсқасында тұр. Келесі. Теңдеулер жүйесін шешіп, x-тің мәнін табыңыз дейді. Теңдеулерді қараңыз. Бірінші және екінші теңдеу. Егер екінші теңдеуге назар аударсаңыз, y тең болады дейді. Неге? X-тің квадраты азайтылған 6x қосылған 5-ке дейді. А y дегеніміз x квадрат азайтылған 6x қосылған 5-ке тең болса, ендеше бірінші теңдеудегі y-тің орнына осы x квадрат азайтылған 6x қосылған 5-ті қоюға болады деген сөз ғой. 2x азайтылған жақшаның ішіне жазу керекпін. X-тің квадраты азайтылған 6x қосылған 5. Азайтылған 11 бар екен, тең болады 0-ке дейміз. Жақшаны ашамыз енді. 2-нің x дәрежесі азайтылған. Егер жақшаның алдында минус таңба тұрса, жақшаның ішіндегі қосылғыштардың таңбасы өзгереді деген қасиет бар, иә? Сол қасиет бойынша бұл жерде x квадрат минус таңбалы болады. X-тің квадраты қосылған 6x болады. Азайтылған 5 болады екен. Азайтылған 11 тең болады 0-ге деп. Сонымен минус x-тің квадраты
дәк 2x пен 6x-ті қосып жібереміз. Қосылған 8x болады, минус 16 болады екен. Тең болады 0-ге. Дәк ары қарай не істейміз? Мындағы x квадраттың алдындағы минустан бағаны ұнамай тұр, сондықтан теңдікті минус 1-ге көбейтіп жіберемін. Мұның әр қайсысын минус 1-ге көбейтемін деген сөз е. Ол кезде x-тің квадраты дәк азайтылған 8x қосылған 16 тең болады 0-ге. Енді деген дискриминант арқылы немесе беттер ұмасымен мына x-ті табатын болсам, дискриминантты шешетін болсам, дискриминант арқылы шешейік бұл квадрат теңдеуді. Онда деген дискриминанттан 0 деген шығады. Дискриминанттан 0 шығады. Енді дискриминанттан 0 шығатын болса, мына квадрат теңдеудің x тең болады деген тек жалғыз ғана жауап болады. X тең болады, мысалға A деген жауап болады. Тек жалғыз ғана жауап. Кейбір квадрат теңдеулер шешкен кезде x1, x2 деген екі жауаптар шығатын еді. Бірақ бізде қазіргі жағдайда бір ғана жауап шығады. Енді оны бір ғана жауап шыққан кезде оны қалай табамыз? Яғни дискриминант 0-ге тең болса, онда бір ғана x-ті қалай табамын? Мына формуланы қолданып табасыздар. Минус b бөлінген 2 көбейтілген a деген. Осы формуланы қолданып x-ін табады екенбіз. Ендіше b дейміз да, минус дейміз да, b-дың орнында бізді минус 8 тұр. Минус 8 бөлінген 2 көбейтілген а-ның орнында 1 бар екен. 1. Жақсы. Бұл жерде минус пен минус 1-1 жояды. Алымында 8, астында 2. 8-ді 2-ге бөлген кезде 4. 2 тең болады. 4-ке деген бір ғана жауап шығады екен. Егер мына жерде тұрған квадраттық теңдеудің байқай алмасаңыздар, x-нің неге тең екенін бірден қарап байқай біле алмасаңыздар, оны осылай мына формула арқылы x-ін табуға болады. Егер байқасаңыз, қандай да бір не қысқаша көңіл формуласы бойынша былай жазылатыны белгілі. x азайтылған 4 жақша сыртында квадрат тең болады 0-ге деген теңдеу екені дұрыс байқай алған адамға бірден көрініп қалады мынау. Енді ол мынадай теңдеу екені белгілі болғаннан кейін оны шығару оңай. Мына жақта 0-дің 2 дәрежесі деген сөз. Дәрежелер бірдей болғандықтан оны тастаймыз да x азайтылған 4 тең болады 0-ге деп жазамыз. Сосын x тең болады 4-ке деп жаза салады екенбіз. Қалай жасасаңыз да бәрібір де x тең болады 4-ке деп шығады екен. Бізге y-ді табудың керегі жоқ, себебі x-тің мәнін табыңыз деген екен. Жауап бізде е нұсқасында. Келесі, тігінші жоспарды 13%-ға асыра орындап 339 киім тікті дейді. Тігінші жоспар бойынша қанша киім тігу керек еді? Білмейміз. Дұрыс па? Білмейтін болғандықтан біз оны x деп белгілеп қояйық. X дегеніміз ол жоспар бойынша тігуге тиісті киімдерінің саны болсын. Жоспар бойынша. Жоспар бойынша тігуі керек киімдердің саны деп қысқарта салайын. Енді қараңыз, тігінші дейді жоспарды 13%-ға асыра орындаған. Негізінде x киім тікпекші болғанда негізінде. Бірақ 13%-ға асыра орындап жіберген. 13%-ға дегеніміз осы x-тің 13%-ы деген сөз. Оны қалай табамын? X көбейтілген 13% бөлінген 100%-ға көбейтемін. 13% бөлінген 100% дегенім 0,13 деген сөз ғой, иә? Демек, мынау дегеніміз асыра орындаған киімдерінің саны. Жоспары бойынша 2 киім тігуі керек еді. Бірақ ол дегеніміз 13%-ға асыра орындаған, демек 2 қосылған 13%-ы, x-тің 13%-ы тең болады. 13%-ға асыра орындаған кезде қанша киім тікті дейді? 339 киім тіккен екен. 339. Енді осы теңдеуді шешу керек бізге. 1x-ке мына жерде 0,13, иә? 1x-ке 0,13 x-ті қосқан кезде 1,13 x болады екен. Тең болады 339-ға. Енді x-тің теңдіктің екі жағында 1,13-ке бөліп жіберсем, мында x-тің алдында 1,13 қойылады. 339-ды 1,13-ке бөлген кезде 300 деп шығады екен. 300 деп шығады екен. Ендіше тігінші жоспар бойынша қанша киім тігу керек еді? 300 киім тігу керек еді. Сан нұсқасында болады. Енді сонда қанша пайызға, 13%-ға асыра орындап дегенін, қанша киім асыра орындаған болып тұр сонда? 39 киім асыра орындаған болып тұр ғой. Демек, мынау 300-дің бар ғой. 300-дің, мына қараңыз,
300'den 13 пайызын тауып көрейік. Яғни 300 деген 0,13'ке көбейтетін болсаңыз, 39 деген шығады екен. Сосын 300-ге 39-ды қосқаныңызда 339 шығып тұр біздің есепте. Келесі, теңсіздігін шешіңіз депті мына теңсіздікті. Ал мен бұл теңсіздікті шешпеймін. Неге? Себебі бірден шешімі жоқ деп белгілей салам. Себебі мында квадраттық түбір не дейді? Минус таңбалы саннан кіші деп тұр. Квадраттық түбір минус таңбалы саннан кіші деп тұр. Сол себептен де бұның шешімі жоқ. Неге? Себебі квадраттық түбірдің астында қандай да бір санның квадраты бар. Мысалыға 4. Ол 4 дегеніміз, мына квадраттық түбірдің астында тұрғандықтан 4 деген сан қандай да бір санның квадраты, яғни 2 деген санның квадраты. Енді ешқандай санның квадраты минус таңбалы санның кіші болмайды, мүмкін емес. Дұрыс қой. Ендеше квадраттық түбірдің астында қандай да бір санның квадраты болса, ешқандай санның квадраты минус таңбалы болмайды, плюс таңбалы болады. Ендеше мынаның астында плюс таңбалы сан бар, ал ол плюс таңбалы сан дегеніміз минус таңбалы саннан кіші деп көрсетіп тұр. Бұл мүмкін емес. Бұл теңсіздіктің шешімі жоқ. Келесі 6-шы есеп. Теңсіздіктер жүйесін шешіңіз деген екен. Бұл жерде бірінші анықталу облысы деген бар. Соны анықтап кету керек. Анықталу облысы дегеніміз мына жалпы логарифмдік теңсіздіктерде өте мұқият болыңыздар. 2 қосылған 3. 2 қосылған 3-ті анықталу облысы бойынша, яғни 0-ден үлкен деп аласыз. Яғни логарифмнің ішіндегі функция әрдайым 0-ден үлкен болуы керек. Жақсы. Одан кейін келесі не істеймін? 2 қосылған 3-тің, мына 2 қосылған 3-тің x қосылған 3 үлкен болады. Неден? 2-нің бір дәрежесінен деп жазамыз. 2-нің бір дәрежесі ол 2-ге тең болады. Келесі енді мен мына теңсіздікті жазамын. Екінші теңсіздікті. Оны былай жазамын. 6 x азайтылған 4 кіші немесе тең болады 36. 36 деген де бар ғой. 6-ның квадраты деп жазуға болады екен. Осындай теңсіздік шығады ендеше бізде. Бірінші мұқият болыңыз. Анықталу облысын жазамыз. Екінші барып мына теңсіздікті шешеміз. Одан кейін үшінші теңсіздікті. Ықшамдайық. Бірінші теңсіздік. x үлкен болады минус 3-тен. Так, x үлкен болады. Плюс 3-ті былай шығарғанда минус 3. 2-ден азайтамыз 3-ті. Минус 1. Мына жерде деген енді жеке ықшамдап алайын. Негіздер бірдей болғандықтан тастаймыз. x азайтылған 4 кіші немесе тең болады 2-ден. x кіші немесе тең болады. Минус 4 пай бар. Плюс 4 болады. И 6 деген сөз. Келесі ендеше 2 кіші немесе тең болады. 6-дан деген теңсіздік шығады екен. Енді оны сандар үстінде әрқайсын жеке жеке белгілейік. Минус 3-ті боямаймыз. Себебі теңсіздіктің белгісі қатаң. X деген сан минус 3-тен үлкен дейді. Ол деген бізде оң жақта. Келесі сан. Минус 1. Минус 1-ді тағы да белгілеймін. X деген белгісіз сан. Минус 1-ден үлкен. Ол да дағы оң жақта болады екен. Келесі 6 деген сан, иә? 6 деген санды бояймын, белгілеймін және бояймын, себебі теңсіздіктің белгісі қатаң емес. 6 енді x деген белгісіз сан, 6 деген саны кіші. 6 деген саны кіші сандар жиыны ол деген сол жақта. Сонымен біздің теңсіздіктің шешімі қалай болады? 3 теңсіздіктің мына үшеуінің де қиылысқан аралығы қайсы аралық? Міне бірден басталған, қараңыз, бірден басталған дөңгелек жақша болады, себебі бұл боялған жоқ. Неге боялма? Теңсіздіктің белгісі қатаң. Минус 1-ден бастап 6-ға дейін деп жазады екенбіз. 6 тік жақша неге боялған ол? Енді ондай жауап деген бізде А нұсқасында тұр екен. Келесі. Есептеңіз дейді. Есептеңіз. Енді бұны есептеген кезде, бұны есептеу өте оңай. Былай есептеуге болады. 1 қосылған 3 қосылған келесі 3-тің квадраты дегеніміз 9. Қосылған келесі санның не екенін білдік. Я 3-тің 3 дәрежесі болады. 3-тің 3 дәрежесі деген 27 қосылған осылай осылай келесі де 3-тің 6 дәрежесін жазып мына жерге қоса саласыз. Егер оқушылар болса деген ОБТ-да қазір калькулятор беретін болды ғой, иә? Сондықтан мынаны калькулятормен есептеп жауабын тауып алу өте оңай. Бұл себебі бұл өте кіші сан. Бірнеше санның ғана қосындысы бұл. Егер мына 3-тің 6 дәрежесінің орнында бар ғой, 6 емес, нәк. Ұзақ санға бармай ақ қояйын, просто бір 21 дәрежесі болсын мысалға. 3-тің
21 дәрежесі тұрсын мына жерде. Онда қалай есептейсіз? Онда сол калькуляторды қолданып отырасыз ба? Әрине жоқ, ол тым ұзақ болып кетеді. Сондықтан мынандай есептерді шығарудың бір оңай тәсілі деген болу керек қой, иә? Сол оңай тәсілін мен сіздерге айтып көрейін. Бәрібір де оның шығарудың бір оңай тәсілін сіздер білу керексіздер. Оны қандай қалай жа нетеміз? Қандай оңай тәсілі бар? Яғни мына жеке жеке жазайық. 1 3 дейді, сосын 9 дейді, сосын келесі сан екіні белгілі 27 дейді, солай жалғаса береді. Енді бұл сандарға қараңыз. 1 3 9 7. Тұрақты 1 3 деген санға көбейтіліп жатыр, иә? 3 деген санға көбейтіліп жатыр. Демек бұл сандарды жақсылап анықтап қарайтын болсаңыздар, бұл дегеніміз геометриялық прогрессия болады екен. Геометриялық прогрессия. Оны қайдан білдік? Себебі сандар тұрақты бір санға не істеп жатыр? Көбейтіліп жатыр. Тұрақты бір санға көбейтіліп жатқандықтан біз оны геометриялық прогрессия екен деп білдік. Енді олардың қосындысы түрінде тұрғандықтан геометриялық прогрессияның енінші мүшесінің қосындысы деген формула бар. Сол арқылы мына қосындыны тауып алуға болады. Енінші мүшесінің қосындысы деген формула. Еншінің орнында мысалға бізде 6 сан тұруы мүмкін, 6 санның қосындысы болуы мүмкін, 100 санның қосындысы болуы мүмкін, иә. Енді ше деген сол формуланы бірден жазайық. Есен тең болады. B1 көбейтілген еселіктің ен дәрежесі азайтылған 1 бөлінген еселік азайтылған 1 деген сөз. Мына формула. Осы формуланы пайдаланып біз мына қосындының мәнін тауып көрейік. Ес дейміз, еннің орнына қандай санды қоямын? Қанша сан қосылды? Мысалы, бірден бастап қосылып санайық. 1 дәреже, 2 дәреже, 3 дәреже, 4 дәреже, 6-ға дейін барған екен, 6 дәреже. Демек 6 сан бар. Плюс, мына жерде 1 деген санды біз қосқан жоқпыз. 1-ді қосамыз, барлығы 7 санның қосындысы екен, иә. Ендіше ес 7 болады. Тең болады. B1 деп тұр. B1 дегеніміз бірінші сан. Мына бірінші тұрған санды B1 деп айтады. 1 болады ол бізде. Көбейтілген жақшаның ішіндегі еселік кю дейді, еселік деп айтады. Еселік дегеніміз тұрақты көбейтіліп жатқан сан. Қандай санға көбейтіліп жатыр? Тұрақты 3 деген санға көбейтіліп жатыр, иә. 3. Еселіктің ен дәрежесі, еннің орнында бізде не бар? 7 бар екен. 7 азайтылған 1 бөлінген 3 азайтылған 1 деп жазылады екен. Да, 1 мен мынаны көбейтіп бәрібір де 3 шығады. Енді 3-тің 7 дәрежесі дегеніміз 2187 екен. Мынау деген 2187, одан бірді азайтқан кезде 2186 шығады. 3-тен бірді азайтқанда әрине 2-ге тең. Бөлеміз, нәтижесі 1093 деп шығады екен. Демек 7 мүшесінің қосындысы 1093 болады. Е нұсқасында жауабы. Келесі. Функцияның сындық нүктелерін табыңыз дейді. Бұл функцияның сындық нүктелері дегеніміз, жаттап алыңыздар. ОБТ-да оқушылар өте көп кездесетін есеп, өте көп кездесетін есеп. Енді бұның сындық нүктелерін табу үшін екі қадамды орындайсыздар. Бірінші, мына функциядан туынды аласыздар. Туынды алу керек. Сындық нүктелерін табу үшін. 13 азайтылған 2x-тің квадраты қосылған x-тің 4 дәрежесі. Одан туынды алу керек. Туынды алу деген 10-шы сыныптың тақырыбы. Қандай да бір санның туындысы 0-ге тең азайтылған. Так, мына 2-ні, яғни 2 деген дәрежені алдына түсіреміз. Сонымен 2 мен 2 көбейтіліп 4 болады. 2 сосын 2-ден 1-ді азайтып жібересіз. Онда x-тің 1 дәрежесі. Қосылған сол сияқты 4-ті алдына түсіресіз. 4 x болады. 4-тен 1-ді азайтасыз, 3 болады екен. Туындысы осыған тең екен. Туындысын тапқаннан кейін екінші қадам. Туынды тапқаннан кейінгі шыққан функцияны 0-ге теңестіру керекпіз. Яғни минус 4 x қосылған 4 x-тің 3 дәрежесі тең болуы керек 0-ге деп. Бұл жерде енді әр қайсысында минус 4 x болғандықтан минус 4 x-ті жақшаның сыртына шығарып жіберейін. Ол кезде мына минус 4 x жақшаның сыртына шыққанда орнында 1 қалып қояды. Қосылған, яғни 4 x жақшаның сыртына шығып кетті, қосылған емес, бізде минус болады, себебі минустан бала шығып жатыр, иә. X-тің квадраты болады екен. Тең болады 0-ге. Жақсы. Енді не істейміз?
Мұндағы теңдіктің екі жағында мына минус төрттен құтылу үшін не минус төртке бөліп жіберейік. Минус төртке бөліп жібереміз. Сол кезде деген екі x көбейтілген бір азайтылған x-тің квадраты тең болатын нөлге деген шығады. Енді мына көбейткенді тең болатын нөлге дегенді жақсылап назар аударыңыз. Мынаған мынаны көбейткенде нөлге тең болатын сан шығады дейді. Нөл шығады дейді. Ол не деген сөз? Бұл дегеніміз мына x немесе бір азайтылған x-тің квадраты екеуінің біреуі nöl degen san degen söz. Ендеше олардың қайсысы nöl екенін білмейміз ғой, ә? Білмейміз. Сондықтан x-ті тең болады nölге деп бір аласыз. И жақшаның ішіндегі бір азайтылған x-тің квадраты тең болады nölге деп оны да бір аласыз. Мына x тең болады nölге деген бір жауап болады. Мынаны ары қарай ықшамдаймыз. Бұны ықшамдағанда x-тің квадраты тең болады 1-ге деп шығады. x тең болады қосу алу 1-ге деп шығады екен. Бұл жерде екі жауап бар. Сонымен бізде деген 0, минус 1, плюс 1 деген жауап, 3 жауап шықты. Ол деген анышқасында. Келесі, параллелограммның ұзындығы 12 метрге тең, диагоналы кіші қабырғасына перпендикуляр. Параллелограммның үлкен қабырғасының ұзындығы 13 метр болса, параллелограммның ауданын табыңыз дейді. Параллелограмм сызамыз осылай. Яғни параллелограмм дегеніміз қарама-қарсы қабырғалары параллел болатын фигура, иә. Енді параллелограммның ұзындығы 12 метрге тең диагоналы дейді. Кіші қабырғасына перпендикуляр дейді. Кіші қабырғасына перпендикуляр. Кіші қабырға дегеніміз міне мынау. Немесе мынау. Осы екеу кіші қабырға. Осы кіші қабырғаға перпендикуляр диагонал жүргізеді екенбіз. Демек ол деген мынандай диагонал деген сөз. Мына кіші қабырғаға 90 градус болып барады. Оның ұзындығы неше дейді? 12 метр дейді. Параллелограммның үлкен қабырғасының ұзындығы дейді 13 дейді. 13 метр екен мына үлкен қабырғасының ұзындығы. Енді параллелограммның ауданын табыңыз. Параллелограммның ауданын табу үшін қайсы бір қабырғасын оған түсіп тұрған биіктікпен көбейте салу керек. Мысалға параллелограммның ауданы мынау қандай да бір қабырғасы, мысалы А деген қабырға болсын. Осы А деген қабырғаны биіктікпен көбейте саламыз. Сол кезде параллелограммның ауданы шығады. Енді бізде биіктік дегеніміз h дегеніміз неге тең болып тұр? 12-ге тең болып тұр ғой міне. 12-ге тең болып тұр. Енді осы қабырға түсіп тұрған, осы биіктік түсіп тұрған мына қабырғаның бізге несін табу керек? Ұзындығын табу керек екен. Байқасаңыздар, мында тікбұрышты үшбұрыш тұр, яғни мынандай тікбұрышты үшбұрыш тұр. Гипотенузасы 13-ге тең, катеті 12-ге тең. Енді мына катетті табу керек деген сөз. Пифагор теоремасын қолданып табасыздар. 12-нің квадраты қосылған x-тің квадраты тең болады 13-ке дейсіздер. Бұл жерде енді бұны есептеу барлығы білетіндіктен мен бірден жауабын жазып көрейін. X тең болады 5-ке деп шығады. Демек мына табанның ұзындығы 5-ке тең болады екен. Ендеше формулаға саламыз. Табаны 5 болды. 5-ті көбейтеміз биіктікке, яғни 12-ге. Сол 5 деген табанға түскен биіктікке көбейтеміз. Нәтижесі 60 метр квадрат болады екен. Жауабы деген Е нұсқасында. Келесі. Егер А векторы және С векторы берілсе, ем векторының координатасын табыңыз депті. Қалай табамыз? Мынандай есептерде өте көп кездеседі. Бізде алдыңғы сабақтарда вектор осындай тура осылай берілгенде, осы вектордың модулын табыңыз деген. Ал бұл жолы бізде осы есеп кездесіп жатыр. Просто координатасын табыңыз деген екен. Қалай табамыз? Енді мына қараңыз, ем вектор дейді. Ем вектор тең болады дейді. А векторге қосасың 2 еселенген С векторды дейді. Не деген сөз ол? Енді бұл жолы тең дейсіз де, мына А векторды жазбайсыз. А вектордың орнына оның координатасын жазасыз. Яғни 3, минус 2 және 2 деп. Қосылған дейсіз, 2 көбейтілген дейсіз. С векторды жазбайсыз, оның координатасын жазасыз. 5, 4, минус 3 деп жазамыз. Тең болады, тең болады. Енді 3, минус 2 және 2 қосылған 2 деген санға векторды көбейту деген не деген сөз? Ол дегеніміз мыналардың әрқайсын жеке-жеке көбейту деген сөз. Бұл векторда векторды санға көбейту деген тақырып болады. Сонымен 2-ні 5-ке көбейтті 10, мында 8, и мында минус 6 болады екен. Түсінікті? Жақсы. Осы жерден бір білім біліп алдық оқушылар болса, яғни векторды санға көбейту, мысалға А векторы деген болсын,
Оның координаталары x және y болсын. Енді осы объекттер 2 дегенге көбейтілсе, яғни 2-ге көбейтілсе, ол дегеніміз оның координаталарын, яғни x-ті 2-ге көбейту, y-ті 2-ге көбейту деген сөз. Жақсы. Ендеше біз сол осы білімді қолданып, біз мына s координаталарын объекттерін 2-ге көбейттік. Енді бұл жерде векторды векторға қосу дегендір. Оны қосу дегеніміз олардың сәйкес координаталарын қосасыз деген сөз. 3-ке қосасыз, онда 13 болады. Так, минус 2-ге 8-ді қосқан кезде 6 болады екен. 2-ге минус 6-ны қосқан кезде минус 4 шығады екен. Ау, енді ондай жауап бізде деген бар. Ол V нұсқасында. Келесі. X-тің қандай мәндерінде 2x азайтылған 5, x азайтылған 1, 3x азайтылған 5 сандары геометриялық прогрессияның тізбектес 3 мүшесін құрайтынын табыңыз дейді. Тізбектес 3 мүшесі геометриялық прогрессия дейді. Қараңыз, геометриялық прогрессия мысалға B1, тізбектес дегендер бар ғой, бірінен кейін бір келетін сандар ғой. Яғни B1, B2, B3. Неге осында 3 сан деген сөз тізбектес дегеніміз? Енді x деген x-тің қандай мәндерінде дейді, яғни x-тің орнына қандай сан қойсаңыз, осындай геометриялық прогрессияның тізбектес 3 саны шығады деген есеп болып тұр ғой. Сол бізге енді x-ті табу керек. X-ті ендеше қалай табамыз? Қандай қасиет бар мына геометриялық прогрессияда x-ті табуға? Ол енді геометриялық прогрессияда мынандай бір тем керемет қасиет бар. Мына геометриялық прогрессияның тізбектес 3 мүшесі тұрады ғой. Соның тең ортасындағы мүшесі, яғни B2 тең болады. Төбірдің астында мына екі шеткі мүшесінің көбейтіндісіне B1 көбейтілген B3-ке. Демек ортаңғы мүшесі тең болады екен. Екі шеткі мүшесін көбейтіп, оны түбірге алғанға тең болады екен. Түсінікті? Осы формуланы қолданып, мынаны біз X-ті табамыз. Немесе мына формуланы бірінші рет белгілеп қояйын. Осы бірінші формуланы қолданғыңыз келмесе, онда мына формуланы қолданыңыз. Тағы да геометриялық прогрессияның ортаңғы мүшесі B2-нің квадраты бұл жолы. B2-нің квадраты тең болады B1 көбейтілген B3-ке. Яғни ортаңғы тұрған мүшенің квадраты екі шеткі мүшенің көбейтіндісіне тең болады екен. Бұл дегеніміз бізде екінші формула. Так, осы формулаларды не істейміз, қолданамыз. Мен деген екінші формуланы қолданғым келіп тұр. Бәрібір де мына екінші формула қайдан келді? Екінші формула дегеніміз ол мына бірінші формуладан шықты. Қалайша? Себебі мына бірінші формуланың оң жағында квадраттық түбір тұр. Сол квадраттық түбірден біз құтылып көрейік. Мында мен формуланың өзін жазайын. B2 тең болады дейін де. B1 көбейтілген B2. Квадраттық түбірдің құтылу үшін квадраттайтынымызды білеміз. Бірақ теңдіктің бір жағын квадраттасақ, екінші жағында міндетті түрде квадраттау керекпіз. Сонымен B2-нің квадраты тең болады. Квадраттық түбір мен квадрат жойылып, B1 көбейтілген B2 деп шығады екен. Қараңыз, мына формула шықты ғой, иә, шықты. Жақсы, ендеше біз деген екінші формуланы қолданамыз. Ортаңғы мүшесі деген не ол? X азайтылған 1. X азайтылған 1-дің квадраты болады. Мына формула бойынша x азайтылған 1-дің квадраты тең болады. Так, екі шеткі мүшесінің көбейтіндісі, яғни 2x азайтылған 5 көбейтілген 3x азайтылған 5. Бұны деген қысқаша көбейту формуласы бойынша ашатын болсақ, x-тің квадраты азайтылған 2x қосылған 1 деп ашылады екен. Мына екеуін көбейтетін болсам, 6x-тің квадраты болады. Азайтылған 2x пен минус 5-ті көбейтем, 10x, минус 10x. Азайтылған 3 5 15 2 қосылған 25 деп шығады екен. Енді бұны деген ықшамдап жазатын болсақ, мында x-тің квадратын мен теңдіктің оң жағына жіберейін. Ол кезде 6x-тен азайтылады, сонымен 5 x-тің квадраты болады екен. Мына екеуін ықшамдаған кезде минус 25, минус 2x-ті оң жаққа жіберген кезде минус 25-тен минус 25-ке қосасыз 2x-ті. Нәтижесі деген минус 23x болады екен. Қосу 25. Мұндағы минус 1-ді оң жаққа жібереміз.
25'ten азайту 1. Яғни қосылған 24 болады екен. Тең болады 0-ге. Квадраттық теңдеу шықты. Енді бұны деген дискриминант арқылы шешетін болсақ, дискриминантынан 7 шығады. X 1-нен шығады деген 3. X 2-сінен шығады екен 1,6. Демек бізде жауап 1,6 және 3 деген A нұсқасында тұр. Демек мына X-тің орнына мына екі санды қойсаңыз, осындай тізбектес геометриялық прогрессия шығады екен. Оны өзіңіз тексеріп көріңіз. Қалай? 2 көбейтілген X-тің орнына 3-ті қойыңыз да 5-ті азайтыңыз. Мұнда да X-тің орнына 3-ті қойыңыз да 1-ті азайтыңыз. Мұнда да X-тің орнына 3-ті қойыңыз да 5-ті азайтыңыз. Келесі. Егер A тең болады мына санға, B тең болады мына санға, С тең болады мына санға, Д тең болады мына санға болса, онда A, B, C, D сандарын өсу ретімен жазыңыз деген есеп екен. Жақсы, оның өсу ретімен жазу үшін әрқайсысын ақшамдап алу керек бізге алдымен. Мындағы жақшаның ішіндегі аралас санды бұрыс бөлшекке айландырамыз. Бірінші бөлімінде 4 болады. 1 мен 4-ті көбейтеміз де 1-ді қосамыз, яғни 5 болады екен. 5-тің минус 2 дәрежесі. Енді қараңыз, минус 2 дәреже бар ғой бізде. Қасиетін айтайын, бірден жазайын ба? Мынадай болады, жалпы А-ның минус 1 деген дәрежесі, соны 1 бөлінген А-ның 1 дәрежесі деп келтіреді, дұрыс қой, иә? Осы формула бойынша мынаны жазайық. Бұл дегеніміз 1 бөлінген болады екен ендеше. 5, 4-тен 5-тің квадраты деген сөз. Бұл жер, бұл жолды істейік. Жақсы, жазайық. 4-тен 5-тің квадраты деген сөз. Ол дегеніміз 1 бөлінген 25 бөлінген 16. Енді деген 1-ді 16-тан 25-ке бөлген кезде бұлай орындары алмасып кетеді. 16-дан 25-тен 16 деп орындары алмасып кетеді екен. Енді 16-ны 25-ке бөлген кезде 0,64 деген сан шығады. Демек А дегеніміз осы 0,64-ке тең. Келесі бұны ақшамдаймыз. Бұл да ондық бөлшек 0,18 деген. Сол 0,18-ді жай бөлшек түріне жазып алайық. 0,18 дейді. Демек 0,18-ді осылай жазамыз. Ол дегеніміз қысқара 2-ге 5-тен 4 болады екен. Енді 5-тен 4-тің минус 2 дәрежесі. 5-тен 4-тің минус 2 дәрежесі. Бұл дегеніміз жаңағы А-ны қалай орындады, тура солай орындаймыз. Нәтижесінде 25 бөлінген 16 болады. Енді 25-ті 16-ға бөлген кезде 1,56 шығады екен. 25 бөлінген 16 қалай шыққаны түсінікті. Мына қадамдардың әрқайсысын орындайсыз. Келесі С тең болады дейді. Түбір астында 6,25 дейді. Мына квадрат түбірдің астында 6,25 деген сан, ол дегеніміз 2,5'тің квадраты. 2,5'тің бұл квадраты болады екен. Келесі Д дегенді ықшамдайық. Логарифм 3 негізді 9 дейміз. Сосын логарифм 3 негізді 3'тің, 9 дегеніміз 3'тің квадраты болады. Дұрыс қой, иә? Кейін логарифмде мынандай қасиеттер бар, алдыңғы сабақтарда үнемі айтылады. Так, А-ның А негізді B-ның K дәрежесі деген болса, онда логарифм А негізді B-ның, мында K деген дәреже логарифмнің алдына көбейтіліп түсе салады. Солай ғой. Сол қасиет бойынша 2 деген дәреже логарифмнің алдына көбейтіліп түседі екен. Логарифм 3 негізді 3 болады екен. Тең болады. Енді логарифмнің тағы да бір қасиетін жаза кетейік. Логарифм А негізді А дегеніміз неге тең еді? 1-ге тең еді. Себебі бұл жерде сұрақ А-ның неше дәрежесі А-ға тең. А-ның бір дәрежесі А-ға тең. Демек логарифм 3-тің неше дәрежесі 3-ке тең? Әрине, бір дәрежесі. Демек 2 көбейтілген логарифм 3 негізі 3 дегенін 1-ге тең болады. Жауабы 2 болады екен. А, Б, С, Д дегендерді ықшамдап болғаннан кейін енді өсу ретімен жазайық. Өсу реті дегеніміз ең кіші санды бірінші жазамын деген сөз. Ең кіші сан бұл жерде 0,64, яғни А болады. Онан кейінгі кіші сан дегеніміз 1,56, яғни B болады. Онан кейінгі кіші сан 2, яғни D болады. Сосын С болады екен. Дәке ондай жауап дегенімізде A, B, D, S, V нұсқасында тұр. Келесі.
Суретте боялған нүктелер жиынын беретін теңсіздіктер жүйесін көрсетіңіз деген есеп. Осындай есептер бізде алдыңғы сабақтарда қаншама рет кездесті, қалай орындағанын білеміз иә. Бірінші қадам дейтін едік, бір деп қоятын едік та, осы екі графиктер ғой, біреуі түзу екен, міне қарамен түзу болып берілген, енді біреуі шеңбермен берілген екен. Бірінші қадам қайсы біреуінің қайсы бір графикке назар аударамыз. Мысалға мен мына түзуге назар аударайын. Бұл түзуіміз үзіксіз сызылған. Үзіксіз сызылған. Мында қарасаңыздар, барлығы да не? Теңсіздік. Барлығы да теңсіздік. Енді түзуіміз үзіксіз сызылған деген сөз, мындағы түзуді беретін функциялар, түзуді беретін функциялардың таңбасы, яғни теңсіздігінің таңбасы қатаң емес деген сөз. Түзуді беретін функциялардың теңсіздігінің таңбасы қатаң емес болуы керек екен. Қараймыз. Бірінші теңсіздік. Аға қараймын. Түзуді беретін функция дегеніміз мынау. Жанына плюсті қойып қойдым. Теңсіздігінің белгісі қатаң емес болуы керек. Дұрыс екен. Келесі. Мына қатаң болып тұр. Демек, бұл жауап болмайды. Келесі. Мында қатаң емес дейді. Дұрыс екен. Мұнда да дұрыс екен деп қабылдаймыз, мұнда да дұрыс екен деп қабылдаймыз. Жақсы, оны тексергеннен кейін екінші графиктің сызығына қарайық. Мұнда үзік-үзік сызықтармен берілген, үзік-үзік сызықтармен. Үзік-үзік сызық дегеніміз, мұна шеңберде беретін теңсіздіктің белгісі, ол қатаң деген сөз. Ол былай қарап тұру мүмкін, немесе ол былай қарап тұру мүмкін, маңызды емес. Әйтеуір қатаң екендігін ғана біліп қалу керекпіз. Сонымен тексереміз, шеңберді беретін теңсіздіктерде қатаң белгі болу керек. Мұнда тұр, мұнда дұрыс болды. Келесі, мұнда қатаң екен, ол да дұрыс болды. Мұнда қатаң емес. Бұл жерде қатаң тұруы керек қой, мына жерде. Сондықтан да жауап болмай қалды. Е де жауап болмай қалды, қараңыз. Мұнда қатаң емес тұр. Енді бізде екі жауап қалды, қараңыз. А және С деген. Келесі, екінші қадам. Шеңберге назар аударайық. Мұнда қандай нүкте? 3 деген нүкте. Мұнда 3 деген нүкте. Яғни шеңбердің градусы 3-ке тең екен. Мұнда минус 3. И мұнда минус 3 екен. Демек, минус 3 десе, мұна x квадрат қосылған y квадрат деген шеңбердің мұнда белгісі қатаң болып тұр. Қатаң болып тұр. Және де ол былай қарап тұруы мүмкін. Енді шеңбердің іші боялып тұрғандықтан, ол теңсіздіктің белгісі x квадрат қосылған y квадрат кіші деп көрсетеді. Ал мына жақта радиусы 3-ке тең болғандықтан 3-тің квадраты көрінеді. Яғни 9 деп тұру керек. Радиусы 3-ке тең ғой. Сондықтан 3-тің квадраты, яғни 9 деген болу керек. Осы шартты қанағаттандыратын теңсіздікті іздейсіз. Мұнда А жауап болады. С-ға қарамай ақ қойыңыз. Себебі мынау бір жауапты есеп. С жауап болмайды. Егер көп жауапты есеп болғанда онда қарайсыз. Бұл жерде 3 дейді. Бұл дұрыс емес. Бұл жерде 9 тұру керек. Келесі. Функцияның мәндер жиынын табыңыз деген екен. Жақсы, мәндер жиынын табамыз. Алдымен квадрат түбірдің ішіндегі функцияны y-ке теңестіріп алайын. Минус x-тің квадраты қосылған 6x азайтылған 8 деп. Және мына квадраттық функцияның графигі парабола болады. Парабола. Парабола дегеніміз ол мынандай график еді, иә? Мынаны парабола деп айтатын едік. Немесе оның тармақтары төмен келуі мүмкін, былай сызылуы мүмкін. Бұны да парабола деп айтамыз. Мынадай түрдегі x квадрат деп басталатын функциялардың графигі парабола болады. Бірақ ол қалай сызылады? Енді қараңыз. Егер x квадраттың алдында минус таңба тұратын болса, мына екеуін тармақтары деп айтады, иә? Онда тармақтары не істейді? X квадраттың алдында минус таңба тұрса, тармақтары төмен қараған график болады. Мынау график емес. Сонымен бұны білгеннен кейін мен өшірейін мыналарды. Не істеу керек біз? Бұл графиктің төбесі деген бар. Төбесі. Яғни қайта сайын жаңа параболаны төбесі деген болса, төбесі дегеніміз міне мына нүкте. Осы нүктені бізге табу керек. Бұл график қай жерден басталатынын, иә, қай жерде бұның төбесі тұр, мынаның төбесі қай жерде тұрғанын білу керек бізге. Сондықтан оның төбесін тауып алайық бірінші. Дәк,
Төбесін былай табамыз. Мына формула алдыңғы есептерде мен көрсеттім. X'ten болады минус B бөлінген 2 көбейтілген A деген формуламен бұл функцияның төбесін істейміз. Табады екеміз. Мына жаққа табайын. X'ten болады минус дейді. Бұның орнында қандай сан тұр? 6 деген сан тұр екен. 6 бөлінген 2 көбейтілген x квадраттың алдында қандай сан тұр? Минус 1 деген сан тұр екен. Минус 1 болады ендеше. Тең болады. Мұндағы минус пен минус 1 бірін жояды. 6 бөлінген 2 болады. Және ол 3-ке тең. Яғни x тең болады 3-ке тең деген сөз. X тең 3-ке дегеніміз бұл функцияның төбесінің x координатасы 1, 2, 3 деген санда болып тұр. Енді y координатасы қай жерде болуы мүмкін? Мұнда ма? Мұнда ма? Тура осы мына түзу иә, осы түзудің бойында болу керек қой иә. Бірақ қайсы жерінде? Мына жерде ма? Мына жерде ма? Мұнда ма ол? Мұнда ма? Жоқ әлде мына жақта ма? Қайсы екенін қалай білеміз? Осы x тең болады 3 деп тапқан 3 деген санымызды мұндағы әрбір x-тің орнына біз қою керекпіз. Солай есептейміз. Ендеше есептейміз. y тең болады минус 3'ten kvadratı degen 9. Kosılgan 6 köbeytilgen 3 azaytılgan 8 boladı ekin. Y teng boladı minus 9. Kosılgan 3 6 18 azaytılgan 8 degen san. Y teng boladı. Bu yerden bizde şıgat. Y'i 1'ge teng dep şıgu kerek. Demek y'i 1'ge teng boldı degen söz. Mınanı öçürüp tastayın artık suretlerdi. Y'ye 1'ye teng bolup çıktı. Demek buna y ösine 1 degen sanda alamın. Sonra men bizge x koordinatasından 3, y koordinatasından 1 bolatın mına nükte bizde funksiyanın nesi boladı eken? Töbesi boladı eken. Bunun endi grafiği parabola bolatını bildik. Endişe ol mınaday grafik. Және оның мәндер жиыны дегеніміз y өсі бойынша қарайсыздар. Y өсі бойынша, мына y өсі бойынша қараймыз. Қайсы аралықтарда функцияның графигі сызылып тұр? Бұл жерден деген біз мына функцияның тармағы бар ғой, тармағы. Функцияның тармағы так. Бұдан x өсінен төмен қарай немесе y-тің нөлінен төмен қарай өтпейді, былай қарай өтіп кетпейді. Себебі мына жақта минус 1, минус 2 деген минус таңбалы сандар бар, иә? Мына тармағы минус таңбалы сандар жаққа өтіп кетпейді, өтуге болмайды. Неге? Себебі бізде квадраттық түбір тұр. Демек мына квадраттық түбір дегеніміз мынау толықтай минус таңбалы сан бола алмайды ғой, иә? Яғни немесе мына түбір астында минус таңбалы сан бола алмайды деген сөз. Түбірдің астында минус таңбалы сан болмайды, квадраттық түбір. Қазір өшірейін деп қайта айтайын. Квадраттық түбірдің астында минус таңбалы сан болуға болмайды. Сол себептен де мына тармақтары төмен қарай минус жаққа өтпейді екен. Сонымен график осылай ғана сызылады, аяқталды, болды. Оның мәндер жиыны қалай болады? Мәндер жиынын y деп белгілейміз. Так, бірден басталды. График деген міне бірден басталды, немесе 0 деп айтуға болады. 0-ден басталды деп жазайық. 0-ден басталып қалай қарай сызылып жатыр? 1. 0 мен 1-дің арасында мына график сызылып тұр. Яғни қалай, қайсы өске қарап жатырм? Y өсіне қарап жатырм, иә? Мындағы 1 мен 0 мен 1-дің арасында басқа түспен жазу керек енді. 0 мен график 1-дің арасында сызылып тұр. Сондықтан оның мәндер жиыны 0 мен 1-дің арасы болады екен. Ендіше ондай жауап деген бізде қайсы нұсқада? С нұсқасында тұр екен. Келесі. Сызбадағы медианалары арқылы бөлінген үшбұрыштың боялған бөлігінің ауданы 24-ке тең ABC үшбұрышының ауданын табыңыз депті. Қараңыз, сызбадағы медианалар арқылы бөлінген үшбұрыштың боялған бөлігінің ауданы 24-ке тең екен. Мына қарамен боялған бөліктің ауданы 24-ке тең. Ендіше ABC үшбұрышының ауданын табыңыз. Өткен бір сабақта, тура осы сабақтың алдыңғы сабағында айттым ба мен? Осындай үшбұрыш туралы айтылған. Дұрыс үшбұрыш мынау, жарай ма? Мынау деген дұрыс үшбұрыш. Яғни барлық қабырғалардың ұзындықтары бірдей болатын үшбұрышты дұрыс үшбұрыш деп айтады. Мысалы, мынандай үшбұрыш. Бұл дегеніміз барлық қабырғалардың ұзындықтары бірдей болатын үшбұрыш. Бұның аты дұрыс үшбұрыш. Жақсы. Енді дұрыс үшбұрыштың мынандай бір қасиеті бар. Егер дұрыс үшбұрышта медианалар жүргізетін болсаң, медиана дегеніміз қарап бір төбеден шығады да қарама қарсы қабырғаны тең екі бөлікке бөліп тастайды, иә? Мына төбеден де медиана жүргізетін болсақ,
Және бұл төбеде де медианы жүргізетін болсақ, олар деген бір нүктеде қиылысады есіңізде болсын. Және де осы үш бұрышты теңдей етіп алты үш бұрышқа бөліп тастайды. Міне қараңыз, бір үш бұрыш, тағы да бір үш бұрыш, тағы да бір үш бұрыш, мына бір үш бұрыш, мына бір үш бұрыш, және мына бір үш бұрыш. Мен де сызуда сәл ғана қателіктер кеткендіктен үш бұрыштар теңдей етіп көрінбей тұр. Мұнда барлығы дұрыс сызылған, соны байқауыңызға болады. Мұнда медианалар жүргізілген екен әрбір төбеден, және сол нәтижеде бірдей бірдей, мына бір, екі, үш, төрт, бес, алты дейтін бірдей бірдей, алты бірдей үш бұрыш пайда болған екен. Осы үш бұрыштардың барлығы бірдей үш бұрыштар. Сол себептен де егер біреуінің ауданы 24-ке тең болатын болса, келесінің де аудандары 24-ке тең деген сөз. 24, мынаның да ауданы 24, мынаның да ауданы 24, 24, 24, 24. Ендеше ABC үш бұрышының ауданы не болады? Сонда ABC үш бұрышының ауданы дегеніміз 24-ті көбейтемін. Неге? 6 үш бұрышқа, я 6-ға көбейтемін, я сол кезде деген нәтиже 144-ті береді екен. 144. С нұсқасында келесі. B үлкен болады 0-ден, S үлкен болады 0-ден. Шартын қанағаттандыратындай мына өрнекті ықшамдаңыз дейді. Мынаны алдымен түсініп алыңыздар. B үлкен болады 0-ден деген не мағына береді? B деген бар ғой, сан, ол қандай да бір сан болуы мүмкін. Сол санымыз 0-ден үлкен дейді. 0-ден қандай сандар үлкен болады? 0-ден тек қана плюс таңбалы сандар ғана үлкен болады. Демек мынаның мағынасы, бұл жерде B деген сан, ол 0-ден үлкен сан, яғни қосу таңбалы сан деген сөз. Мына жерге қараңыз, S үлкен болады 0-ден. Яғни S да ол қосу таңбалы сан. Ол қандай сан болуы мүмкін? Ойша жазсылайын. 7 деген сан болуы мүмкін, 13 деген сан болуы мүмкін. Тағы солай ойша жаза беруге болады. Қаншама сандарды плюс таңбалы, әйтеуір қосу таңбалы сандар 29. Минус таңбалы сан емес, яғни бұл С дегеніміз минус таңбалы сан емес. Минус 16 деп жазуға болмайды, себебі мында айтып тұр. С дегеніміз 0-ден үлкен сан, яғни плюс таңбалы сан деген сөз. Келесі, осы шартты қанағаттандыратын өрнегінің ықшамдаңыз дейді. Енді мына жерден былай жасаймыз. Түбірдің астында B'nin 3 derecesi деген de var ғой. B'sının kvadratı көбейтілген B'sı деп жазайық. Мына тым кішкентай жазып жібердім иә. Жер үлкен, қараңыздар. Ал мен жазған түрімді қараңыздар. Үлкен деп жазу керек те былай. Сияды ғой. B'sının дейді квадраты дейді де көбейтілген B'sı деп жазайық. Болады ғой. B'nin 3 derecesi. Яғни B'sının квадратына B'sını көбейткенде B'nin 3 derecesi шығады. Бөлінген түбір астында BS болады екен, тең. Енді қараңыз, мына квадрат, BS-ның квадраты дегеніміз мына квадратпен жойылады да ол түбірдің сыртына шығып кетеді. Түбірдің ішінде қалады BS. Бөлінген түбірдің астында BS қалады, тең болады. Мына екеуі жойылады, нәтижесі BS болады екен. Ол дегеніміз сын нұсқасында. Енді қараңыз, түбірдің астындағы басының квадраты неге бұдан шығып кетті дейді. Бұл жерде енді әріптермен бергенде кейбір тыңдармандарға түсініксіз болуы мүмкін, иә, мысалы оқушылар болса. Енді оны мен сандармен беріп көрейін. Мысалға түбірдің астында деген 50 деген сан болсын. Біздегі мына бастаптағы түбір басы деген бар ғой, соны біз 50 деп ойлайық. Енді осы деген 50-ден түбір шығарайық ал. Түбір шығарайық. Мысалға түбір асты 4-тен түбір шығар десе 2 деп шығарамыз. Түбір асты 16-тан түбір шығар десе 4 деп шығарамыз. Бізге қиын емес, бүтін сандар шығады. Ал 50-ден түбір шығарып көріңіз. 50-ден бүтін сандар шықпайды. 50-ден бүтін сандар шықпайтын болғандықтан біз осы 50 деген санды екі санның көбейтіндісі түрінде жазамыз. Міне мынау сияқты. Бірақ екеуінің біреуіне түбір шығуы керек. Қалай жазсақ екен? 25 көбейтілген 2 деп жазамыз. 25-тен түбір шығады ғой. 25-тен қандай түбір сан шығады? Яғни түбір асты 25 деп тұрса, одан түбір шығады, одан 5 деп шығады. Ендеше мынадан 5 деген түбірдің сыртына шығып кетеді. Мына қараңыз, басының квадраты ғой. Яғни 25-ті мен былай жазайын. Мына алдыңғы есебімізге ұқсауы үшін, иә. 5-тің квадраты деп жазайын, иә. Көбейтілген 2. Енді мына басы деген түбірден шығып кетті, сол сияқты.
бес түбірден шығып кетеді. Мына жерден 25-5 шығатын сияқты, иә. Түбірдің астында не қалады? Түбірдің астында екі қалып қояды. Екен. Солай екен негізінде. Енді бұны деген біліп отырған адамдардың дәл қазір мынаны айтып атқан кезінде іштері пысып отыруы мүмкін. Мынаны білем ғой мен деп, иә. Бірақ білмейтін адамдар болуы мүмкін. Мысалы оқушылар, иә, бізде курста оқушылар да бар. Ол оқушылар да білуі мүмкін, бірақ білмейтін де оқушылар болуы мүмкін. Біздің курстың мақсаты әрбір есепті толықтай ашып, толықтай түсіндіріп, түсіндіру ол деген біздің курстың мақсаты. Ал айтпегенде қалай есепті былай былай шығарып шығарып өте шығу, ол деген YouTube-та да сондай сабақтар бар, иә. Қарасаңыздар, онда да бір сабақ есептер шығарады, бірақ толықтай ашпайды. Әйтеуір түсіндіріп түсіндіріп қана әйтеуір кете шығады. Өзі есепті сөйлеп отырып шығарып шығарып өте шығады, иә. Бірақ біз олай жасай алмаймыз. Біздің мақсатымыз әрбір есепті ашу керек. Солай көп сөйлеймін негізі. Массасы 250 грамм, концентрациясы 30 пайыз ас содасы дайындалған. Оған қанша тұщы су қосқанда концентрациясы 15 пайыз ас содасының ерітіндісі алынатынын табыңыз депті. Так, қараңыз, массасы 250 грамм, концентрациясы 30 пайыз ас содасы дайындалды дейді. Меніше дайындап алайық. Ыдысымызды сызып аламыз. Дайындаймыз да оны. 250 грамм дей ма? 250 грамм ендіше. Концентрациясы 30% болу керек екен оның. Мінекей. 30% болатын дайындалды дейді, дайындадық. Оған қанша тұщы су қосқанда дейді. Мына қанша тұщы су қосқанда қараңыз. Суды да енді ыдысқа құюымыз керек қой, жерге шашпаймыз. Мінекей. Қанша тұщы су дейді. Қанша болғандықтан мына жерде қанша деген сөз ол білмейміз де оны. Мен де білмеймін, есеп өзі де білмейді. Қанша деп сұрап тұр. Сондықтан оны деген білмейміз, x деп белгілейміз. Тұщы су болғандықтан оны 0% болады. Қанша су тұщы су қосқанда концентрациясы 15% ас содасының ерітіндісін алуға болады дейді. Яғни мына екеуі қосқан кезде мынадай бір, яғни екі ыдыста, екеуі екі ыдыста бір-біріне қосып жіберсең басқа бір ыдыста мынандай болады ғой. Қосылады, иә. Енді концентрация 15% дейді. 15% грамм қанша болады сонда? Мысалға 50 грамм суға 50 грамм суды қоссаң 100 грамм болады ғой. Сол сияқты 250 граммға қосамыз. Не қосылды? X болды. Осындай теңдеу шығады. Осындай сурет шығады екен. Бұны енді ары қарай ықшамдайтын болсақ. Естейміз алдыңғы есептерде болған. Оларды не істеу керек? Көбейтіп жіберу керек. 250 мен 30-ды көбейткен кезде 7500 болады. Қосылған x пен 0-ді көбейтеміз. Тең болады 15. Жақшаның ішінде 250 қосылған x болады екен. Келесі 7500 тең болады. Мынау деген мүлдем 0 болып кетеді. 15 пен 2500-ді көбейткен кезде 3750. 3750 қосылған 15x. Енді 3750-ді сол жаққа жіберейік. 7500-ден азайтам 3750-ді. Нәтижесі деген 3750 болады екен. Тең болады 15x. Енді теңдіктің екі жағында 15-ге бөліп жіберейін. 15-ге бөлген кезде мыналар жойылады. Мына жақтан деген неше шығады? Бұл жақтан деген 250 грамм деп шығады екен. Демек x тең болады 250 грамм. Бірақ қарасам грамм деген жоқ мында, сондықтан граммды мен 250 граммды не істеймін, килограммға айландырамын. Ол дегеніміз бізде 0,25 килограмм болады екен. 0,25 дегеніміз сан нұсқасында. Келесі теңсіздіктер жүйесін шешіңіз депті. Бірінші теңсіздікке назар аударып көріңіз. Назар аударғанда не байқадыңыз? Квадраттық теңдеуге ұқсайды, иә. X квадрат қосылған X азайтылған 2 деген сияқты бір квадрат теңдеуге ұқсап тұр ғой. Ендеше осыны деген біз не істейік? Квадраттық теңдеу түрін айландырып алайық, сол кезде оңай шығайын деп тұр ғой. Логарифм 10 негізінде X дегенді бар ғой. Мынаны A деп белгілейін. Ендеше мынау не болады сонда? Бұл дегеніміз A-ның квадраты болады. Мына жерге жазайын. Әлде мында? Мында. A-ның квадраты қосылған А азайтылған 2 кіші болады 0-ден. Біз теоремасына немесе дискриминантпен шешетін болсақ, мен дискриминантпен шешемін. Дискриминанттан деген 3 шығады бұл жерде. Так, x 1 тең болады 1-ге.
x екі тең болады, минус 2-ге деген екі жауап шығады екен. Неге мен x деп жазып отырмын да? X емес, бізде не еді? Бізде a дейді ғой. A. X, x деп, яғни x квадрат дегендер жаттап қалған аузыма бірден x-тер жазып отыр екен ғой. A және мында да a болады. Қараңыз, логарифм 10 негізді x дегенді біз a деп белгілегенбіз. Енді a дегеннің неше деген сандар екенін біз білеміз, иә? 1 деген сан екен, минус 2 деген сан екен. Ендеше орнына қояйық бұл жолы. Орнына қоямыз. Логарифм x негізді бірінші 1-ді қояйын. Сосын ықшамдайын. Сосын логарифм x тең болады. Логарифм 10 негізді x тең болады. Минус 2 дейін. Осы екеуін жеке жеке ықшамдау керек. Бұл дегеніміз бізде неге тең болады? Логарифм 10 негізді x дейміз. Тең болады. Дақсын былай жазайық оны деген. Мұнай. Қысқаша елгі деп ген нәрсе бар ғой. Елгі деген нәрсе. Қысқаша елгі деген нәрсе ол логарифм 10 негізді x деген сөз, иә, тең болады 1-ге деген сөз. Бұл жерден x тең болады 10-ның 1 дәрежесі, яғни 10-ға тең деп шығады екен. Келесі, бұлда да солай логарифм 10 негізді x-тің минус 2-де, минус логарифм 10 негізді x тең болады минус 2 дейміз. Бұл жерде x тең болады 10-ның минус 2 дәрежесі. 10-ның минус 2 дәрежесі. Яғни бұл дегеніміз 1 бөлінген 10-ның 2 дәрежесі, яғни 100-ге тең болады. Демек x тең болады 1 бөлінген 100-ге деп шығады екен бұл жерде де. Біз деген мына жерде бірінші теңсіздіктің x-терін таптық деген сөз. Қазір бұны сандар өсіне белгілеп, интервалдар әдісімен шешімін тауып ала саламыз. Бірақ мына жерден бір нәрсені ескерейік. Алдыңғы есептерде айттым, анықтау облысы деген нәрсе тағы да бар. Яғни мына логарифмдердің ішінде тұрған x айнымалысымен тұрған функцияны әрдайым не істейміз дедік? Нөлден үлкен деп аламыз дедік. Бұл дегеніміз анықтау облысы деп айтылады. Бұны жаңа сандар өсіне белгілеп, шешімін тапқан кезде бұны да белгілеп, не істеуіміз керек, шешіміне байланыстырып көруіміз керек. Жақсы, бірінші теңсіздіктің x-терін таптық, екінші теңсіздікке кеттік. Екінші теңсіздік былай беріп тұр. Логарифм 10 негізді модуль x кіші болады, бірден дейді. Жақсы, бұл модульдің ішіндегі x дегеніміз, қандай сан, яғни плюс таңбалы сан ба, минус таңбалы сан ба? Жалпы білесіздер, мына модульдің ішінде плюс таңбалы сан болуы мүмкін, иә? И модульдің ішінде минус таңбалы сан да болуы мүмкін ғой. Дұрыс қой, иә? Ал бірақ біз мына жерде модульдің ішіндегі x деген санның қандай сан екенін білмей тұрмыз да. Ол плюс таңбалы ма, әлде минус таңбалы сан ба? Сондықтан біз деген екі жағдайда қарастырамыз. Мына теңсіздікті екі жағдайда шешеміз. Бірінші, x нөлден үлкен деп аламыз. Яғни x нөлден үлкен деген сөз x плюс таңбалы сан деген сөз ғой, иә? Ендеше x плюс таңбалы сан болса, елгі x кіші болады бірден деп жаза береміз. Бұны ары қарай ықшамдап тастайық. Елгі дегеніміз логарифм 10 негізді x деген сөз ғой. Кіші болады бірден. Ендеше x кіші болады 10-ның 1 дәрежесі, яғни 10 болады. Мынандай бір жауап шықты. Келесі b дейміз да, x-ті қосу таңбалы сан деп ойладық. Енді келесі де x-ті деген минус таңбалы сан деп ойлап көреміз. Ал мына жерде тең болады дегені бар бұл жерде тағы да. Тең болуы мүмкін. Бұл дегеніміз нөлден үлкен сан болуы мүмкін, иә, қосу таңбалы сан болуы мүмкін, немесе нөл деген сан болуы да мүмкін ғой. Ендеше x деген кіші болады нөлден деп те аламыз. Яғни минус таңбалы сан болуы да мүмкін деп оны да қарастыру керек бізге міндетті түрде. Ендеше мына жерде деген мына елгінің алдына бізде минус таңба шығып кетеді. Мына минус таңба болса онда минус x болады да ол деген алдыға шығу керек. Елгі минус логарифм x кіші болады бірден. Жақсы, енді мына минустан маған құтылу керек. Ол үшін мына теңсіздікті мен минус 1-ге көбейтіп жіберемін. Сол кезде логарифм 10 негізді x үлкен болады минус 1-ден деп мына теңсіздіктің белгісі өзгеріп кетеді. Неге? Себебі талдың сабақтарда айтылды, теңсіздікті минустан басқанға көбейтсең немесе бөлсең теңсіздіктің белгісі қарама қарсы өзгереді дедік. Логарифм 10 негізді деген сөз бұл. Үлкен болады минус 1-ден, x үлкен болады минус 1 дегеніміз ол қалай сонда? 10-ның минус 1 дәрежесі, яғни 1 бөлінген 10-ға деген сөз. Жақсы, бұл да табылды. Анықтау облысында таптық. Енді қалды бізге шешімдерін жазу. Бірінші анықтау облысын жазып алайық. 0 дегенді белгілеймін.
тең ортасынан белгілеп қой, 0-ді боямаймын, себебі теңсіздің белгісі ол қатаң. 0, x деген белгісіз сан 0-ден үлкен дейді. 0-ден үлкен сандар жиыны бұл жақта. Енді екінші теңсіздіктің шешімдерін жазайық. 10 және 100-ден 1. 10 дегеніміз мындай жақты сан, иә? 10 теңсіздіктің белгісі қатаң болғандықтан боямау керек бұны оны. 10 деген мындағы сан болсын. Жын 10 емес, бізге алдымен 100-ден 1 жазылу керек қой, иә? Өйткені 100-ден 1-ден кіші сан ғой. Мына 100-ден 1 болсын. И мында 10 болсын. Интервалдар тәсілімен бөліктерге бөлейін. 1, 2, 3. Сосын оң жақтан бастап қосу, алу, қосу деп кезекпен белгілеймін, иә? Енді теңсіздіктің белгісіне қараймын. Не үлкен деп тұр? 0 үлкен деп тұр. 0 қандай сандан үлкен? Минустан басқандан 0 үлкен болады. Сондықтан бізге минус аралықты бояу керек. Келесі екінші теңсіздіктің шешімдері. Біз ол жерде мынадай таптық мінекей. Белгілейміз 10-ды. Мінекей 10. Тура осы 10-ның астына жазу керек пе, жарай ма? X деген белгісіз санымыз 10-дан кіші дейді. 10-дан кіші сандар жиыны әрине сол жақта. Келесі 10-дан 1 дейді. 10-дан 1 дегеніміз сәл мына жерде болу керек. Жақсы, кішкентай үзіліс болды. Так, 10-дан 1, иә, 10-дан 1 деген белгілеп қойық мында. Мындағы 10-дан 1. Ол деген x деген одан үлкен болу керек мына жақта болады. Сонымен барлығының қиылысу аралығы деген мына жерде болып тұр ма сонда? Міне, барлығының қиылысу аралығы қабылдаймыз 100-ден 1. Жауапты мына жерге жазайын. Так, 100-ден 1 және 10 деген аралығы екен. Шешімі 100-ден 1, 10 дегеніміз бізде Т нұсқасында тұр. Келесі. Төбелері А, Б, С, Д нүктелерінде орналасқан тікбұрыш берілген дейді. Симметрия центрінің координатасын анықтаңыз дейді. Мына тік А, Б, С, Д дегендеріміз координаталарымен берілгендіктен координата сызып, оның төбелерін белгілеп, тікбұрышты сызып алуға болады. Бірақ қараңыз, оның координаталарын бермей-ақ мынандай тікбұрыш сыза салуға да болады. Мынай сыза салуға да болады. Сосын оны сызып А, Б, С, Д дей салуға да болады. Жақсы, неге? Себебі бізде сөз бар, мынандай сөз тұр. Тік төртбұрыш дейді, тік төртбұрыш дейді. Яғни, мына нүктелерді координаталық жазықтыққа белгілеген кезде нәтижесінде тік төртбұрыш пайда болады деген сөз болып тұр ғой. Ендеше олар нүктелер белгілеп мына жерде тік төртбұрыш салсаң да, былай өзің ойыннан тік төртбұрыш сала салсаң да айырмашылығы жоқ, мүлдем айырмашылығы жоқ, қалай істесең де. Жақсы, біз деген былай бір тік төртбұрыш салайық. Мына жаққа енді координатасы бойынша да тік төртбұрыш салып көрейік. Иә, бір-бірден мынандай тік төртбұрыш шығады ол. X координатасы 3 дейді. 1, 2, 3.
Y координатасы 2 дейді. 1, 2, міне, ол деген мына нүкте болады. Бұл деген А нүктесі болады. Келесі Y, V нүктесі. X координатасы 6 дейді. 3, 4, 5, 6 мына нүкте. Y координатасы 5, 2, 3, 4, 5 мына нүкте екен. 2, 10 келесі ол деген мына жерде. Бұл V нүктесі болады. Келесі С, X координатасы 12, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 деп мына жерге белгілейді. Y координатасы минус 1-ге дейді. Минус 1 болса деген ол мына мына жерден болғалады. Бұл дегеніміз С нүктесі. X координатасы 9 дейді. Мына 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Y координатасы минус 4. Минус 2, минус 3, минус 4. Міне 9-ға кетті. 9 жарайды осы жерде. Д. Енді бұларды қосатын болсақ, нәтижесінде не шығады? Нәтижесінде тік төртбұрыш шығады. Тік төртбұрыш дегеніміз енді мына жерде 90 градус жасайтын тік төртбұрыш, иә? Қараңыз. Бұлай сызсаңыз да айырмашылығы жоқ болды ғой сонымен. А болса да, мында да А болса да шықты. Енді нүктелерінде орналасқан тік төртбұрыш берілген дейді. Ал симметрия центрінің координатасын табыңыз. Симметрия центрі дегеніміз не ол? Мысалға симметрия дегеніміз, мысалы, мынаның тең ортасынан бөліп тастаймыз, екі жағы бірдей болғандай. Онда мына симметрия өсті деп айтылады, иә? Немесе мына жағынан да бөліп тастауға болады. Тең ортасынан. Мына мен мына жақпен, иә, мына жағы бірдей болғандай. Осыны симметрия өсі дейді. Енді симметрия центрі деген не сонда? Симметрия центрі дегеніміз осы симметрия өстерді жүргізген кезде олардың қиылысу нүктесі пайда болады ғой. Осы симметрия центрі болады. Мына симметрия центрі деген сөз. Бізге не табу керек? Осы симметрия центрінің координатасын табыңыз дейді. Оны деген біз О деп белгілейтін болсақ, онда осы оның X және Y координаталарын табу керек деген сөз екен. Ал қалай табамыз? Өте бір оңай тәсілін айтайын. Мына жердегі V мен D-ны ғана қолдана салатын, немесе A мен S-ны ғана қолдана салатын бір тәсіл бар. A мен S-ны ғана қолдана салайық, иә? Мына А-дан С-ға қарай диагональ жүргізетін болсаңыз, ол жүргізген диагоналыңыз міндетті түрде симметрия центрін қиып өтеді. Міндетті түрде мына симметрия центрін қиып өтеді ол. Ендеше, қараңыз, ендеше, мына O нүктесін мен X-ін қалай табамын? Бұл дегеніміз AS деген кесіндінің тең ортасы болып тұр ғой. Мысалы, мына жерге жазып белгілеп қойшы асыны. А мында С мында болсын. А О дегеніміз оның тең ортасында болады ендеше, иә? Бұл симметрия центрлікті тең ортасында О болады. Так, оны қалай табамын? Қалай оның X, Y координатасын табамын? Бұл дегеніміз AS кесіндісінің тең ортасын табу деген сөз. Қалай табамыз? X-ін былай табамын. X тең деймін да, мына А-ның X-і 3 қой. А-ның X-і 3. Оған қосамын С-ның X-ін. Яғни 12-ні қосам. Сосын оны бөліп тастаймын 2-ге. Нәтижесі не болады? Он бес. Он бес дейді бөлген кезде 7,5 шығар, иә? 7,5. Демек, мына О нүктесінің X координатасы 7,5-ке тең екен. Y-ін қалай табамын? Y-ін де сол А нүктесінің Y-ге 2, 2-ге қосамын С нүктесінің Y-ге, яғни минус 1-ді бөлемін 2-ге. Бұл жерде деген 1, 1-ді 2-ге бөлген кезде 0,5 шығады екен. 0,5 шықты. Демек, жауап С нұсқасында. Енді неге мен мынаны қолданып жатырмын? Неге бұлай есептеп жатырмын? Айтайық, иә? Мысалыға мынандай бір кесінді болсын тағы да. Бұл кесіндінің мына жерде 2 тұрсын, е мында 8 деген сан тұрсын. Осы екеуінің тең ортасын тап дейтін болса, қалай табамыз? Тең ортасының саны. Мысалға тең ортасын тап дейтін болса санаймыз, иә? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Мына тең ортасы мынау екен деп бірден айтысамыз, иә? Егер бұл үлкен сан болса қалай болады? Мысалға 8 емес, мына 811 болса, 2 мен 811-дің тең ортасын қалай табамын сонда? 2 мен 811-дің арасындағы тең ортасында тұрған нүктені қалай табамын? Оны мына кішкентай сандарды табумен жұмыс істеп тауып алайық. Яғни бұның тең ортасы, яғни мына нүктені табу үшін мен 8-ге 2-ні қосамын, мына 2-ін қосамын да 2-ге бөле саламын. 10, 10-ды 2-ге бөлген кезде 5 деген сан шығар екен. Демек тең ортасында тұрған сан 5 болады. Тексеріп көрейік. 3, 4, 5. Міне 5 пен 2-ің арасында 2 сан тұр, иә? 6, 7, 8. Тең ортасы болды ғой, тең ортасы болды. Демек 811 болса бола берсін. 811 қосылған 2 дейсіз. Сосын оны 2-ге бөлесін. Сол кезде шыққан сан мына 8 бен 811 мен 2-ің арасында тұрған сан болады екен. Ол қандай сан екен? Сол бойынша таптық деген сөз. Келесі 20. Так, мынандай сурет мен енді өзімше сызып қойдым. Қазір сіздерге түсіндіруге тырысамын.
Былай дейді, радиусы 9 сантиметрге тең шардан тысқары жатқан нүкте арқылы жанама жазықтық және шардың диаметрі арқылы өтетін жазықтық жүргізілген дейді. Жазықтықтардың қиылысу сызығынан шар центріне дейінгі қашықтық 18 сантиметр болса, олардың арасындағы бұрышты табыңыз дейді. Жақсы, басынан бастап оқимыз. Басынан бастап оқығаннан бұрын қалай жазсам екен? Иә, басынан бастайық. Радиусы 9 сантиметрге тең шардың, радиусы 9 сантиметр дегеніміз мынаның шардың центрі ғой да, мына центрі. Осы центрінен бастап келесі қабырғасына дейін, мына қабырғасына дейін қара қашықтық 9 сантиметрге тең деген сөз негізі. Радиустан енді бәріміз түсінеміз ғой. Радиусы 9 сантиметрге тең шардан тысқары жатқан, мына сөзге қараңыз. Шардан тысқары жатқан нүкте арқылы дейді. Мына жерден мен бар ғой. Шардан тысқары деген сөз шардың бойында емес, шардан тысы анау басқа жағында жатқан нүкте деген сөз. Ол нүктені мен мына жерден алайын да А деп белгілеп қояйын. А нүктесі болсын. Осы нүкте арқылы шарға жанама жазықтық жүргізілген дейді мына жерден. Жазықтық деген тоқтаған. Демек мына А нүктесі арқылы мына шарға жанама жазықтық жүргізілген екен. Мына суретті қалай түсінеміз? Бұл суретті былай түсініңіз. Мынау деген шарымыз бар ғой, көкпен сызылып тұрған, бұл доп болсын, жердің үстінде тұр иә. Мынау жер болсын, ендеше қызылмен сызып қояйын. Жер болсын да мынау жер. Осы жердің үстінде тұрған мынау доп. Сол доптың үстіне сіз әкелесіз да кішкентай тақтайшаны қоясыз осылай. Мынау деген тақтайша болсын былай. Мінекей тақтайша деп түсініңіз, көз алдыңызға. Немесе ойыңызда енді оның бәрін құрастыра бастаңыз. Мен айтқандай тақтайшаны сіз үстіне қойдыңыз доптың деп ойлаңыз. Жақсы, қойған кезде сол тақтайшаның барлық жері допқа тимейді ғой, бір нүктесі ғана допқа тиіп тұрады иә, дұрыс па? Иә, осы нүкте. Демек бұл дегеніміз осы шарға жүргізілген жанама жазықтық дегеніміз осы. Жанама жазықтық деген осы екен. Ендеше мына жазықтық шарды қиып өтпейді ғой, яғни бел ортасынан бөліп өтпейді иә, жай ғана үстіне қойып қойған, яғни доптың үстіне қойып қойған тақтайша сияқты жай ғана бетінен ғана өте шығады. Бұл түсінікті иә. Келесі сөйлемді оқиық. Шардың диаметрі арқылы өтетін жазықтық дейді. Шардың диаметрі арқылы өтетін жазықтық. Шардың диаметрі дегеніміз не? Мына радиусты ары қарай турасынан жалғастыратын болса мынандай түзу шығады ғой. Осы түзуді не деп айтады? Диаметр деп айтады. Ендеше келесі жазықтық, келесі мына жазықтығымыз осы диаметр арқылы өту керек екен. Диаметрді қиып өтеді деген сөз. Осында екі жазықтықтар жүргізілген дейді. Ол енді түсінікті болды. Енді жазықтықтардың қиылысу сызығынан дейді. Жазықтықтардың қиылысу сызығы. Жазықтықтарды түсінгеннен кейін мен мыналарды өшіре салайын. Жазықтықтардың қиылысу сызығы дегеніміз не ол? Мына жерде екі жазықтық сол кезде бір бірімен қиылысты деп ойлаңыз. Қиылысқан кезде нәтижесінде не пайда болады? Нәтижесінде деген бір түзу пайда болады ғой иә. Екі жазықтық қиылысатын болса нәтижесінде бір түзу пайда болады, оны бәріміз білеміз. Енді қиылысу сызығынан шар центріне дейінгі қашықтық дейді 18 сантиметр. Мына осы қиылысу сызығынан мына шардың центрі дегеніміз міне мына жерде тұр. Шардың радиусын да диаметрін өшіремін, 9 сантиметрді өшірейін. Қазір жазам бәрібір. Мына центрге дейінгі ара қашықтық қанша дейді? 18 сантиметр дейді. 18 сантиметр екен. Олардың арасындағы бұрышты табыңыз дейді. Мынау енді шардың радиусы дегеніміз ол жаңа айттық иә, 9 сантиметр болды. Олардың арасындағы нені табу керек? Бұрышты дейді. Мына радиустан деген ана жазықтыққа, мына А деген нүктеге қарай бір түзу жүргізетін болсам нәтижесінде мынадай үш бұрыш пайда болады. Мына жатқан түзу бар ғой, мына диаметрді қиятын жазықтықтың бойында. Ал мына түзуіміз шарға жанама кеткен жазықтықтың бойында тұр деп ойлайсыз. Жақсы, енді бізге осы жазықтықтардың арасындағы бұрышты тап деген сөз, мына жердегі бұрышты тап деген сөз міне мынау. Енді бұл жерде нәтижесінде бізде тік бұрышты үш бұрыш пайда болды. Сол тік бұрышты үш бұрышты мен сызайын мында, жеке алып өзің сызайын. Тік бұрышты үш бұрыш қалай ол? Тік бұрышты үш бұрыш болады міне, мына жер 90 градус болады. Шардың бар ғой центрінен жазықтыққа, жанамаға дейінгі нүкте әрдайым 90 градус болу керек.
болу керек емес, болады негізінде. Сол кезде мынандай үшбұрыш пайда болды, сол үшбұрышты мен жеке өзім алып сызамын. Ол деген мынандай үшбұрыш. Мінекей. Мынау деген шеңбердің центрі O нүктесі, ал мынау шеңбердің мына жерде қиып өткен нүкте бар ғой, мынаны енді K деп белгілеп қойсам, онда мынау K нүктесі болады деген сөз. Ара қашықтық 9-ға тең. Және осы шеңбердің центрінен мынау деген A нүктесі, шеңбердің центрінен қиылысу сызығы дегеніміз A-ға дейінгі ара қашықтық дейміз ғой, ол деген 18-ге тең деп айтты бізде. Мынау деген 90 градус мына жерде. Тек бұрышты үшбұрыш көріп тұрсыз иә. Бізге не табу керек? Бізге деген мына жердегі градусты табыңыз дейді. Неше градусқа тең екенін табуыңыз деген сөз ғой. Түсінікті иә. Так оны қалай табамыз? Бұны табудың оңай тәсілі, мына қараңыз, бір катеті беріліп тұр. Қандай да бір сүйір бұрышқа қарсы бір катет берілген және гипотенуза берілген. Оны табу үшін мен деген нені пайдаланамын? Синустың анықтамасын пайдаланамын. Синус альфа дегеннің анықтамасы тік бұрыштың үш бұрышқа байланысты шығаратын еді ғой иә. Мысалға мынау С бұрышы болса, осы С бұрышының синусы деп те былай жазатын едік. Мына жерге қыстырып жазамын енді. С бұрышының синусы деп осы сүйір бұрышқа қарсы жатқан катеттің гипотенузаға қатынасын айтады. Жақсы, оны деген мына жерде жазайық ендеше. Бізге А бұрышының синусын табу керек, онда синус А бұрышы тең болады. А бұрышының синусы деп қарсы жатқан катеттің катеті бізде КО гипотенузаға қатынасы, яғни АО-ға қатынасы деген сөз. КО деген бізде 9-ға тең, АО дегеніміз бізде 18-ге тең. 9 бен 18 қысқарады, нәтижесі 2-ден 1 қалады. Демек А бұрышының синусы неге тең болды? 2-ден 1-ге тең болды. Ендіше бұл жерден А бұрышы тең деп шығады. Синус 2-ден 1-де неше градусқа тең болады? Әрине 30 градусқа. Демек 30 градус деп шығады екен V нұсқасы. Келесі қосындысының мәнін табыңыз депті мында. Табайық. Жаңа бір айтқан қасиет бойынша мына логарифмнің алдында көбейтіп тұрған 3 мынаның дәрежесі болып жазылады иә. Ендеше логарифм 4 негізді 24 қосылған логарифм 4 негізді не болады? 16-ның 3 дәрежесі деп жазылады деген сөз. Бірақ 16-ның 3 дәрежесі дегеніміз бізде 4096 болады. Бірден жазсақ 4096 бөлінген 3-тің 3 дәрежесі әрине 27 болады екен. Тең болады. Енді мынаны қалай жазам? Екеуінде негіздер бірдей, логарифм 4 негізді, 4 негізді. Сондықтан бұл тағы да логарифмнің қасиеті, ол қасиеттерін жаттадық, көп айтылды. Логарифм 4 негізді болады да 24 пен мынау көбейтіледі. Ал мынау 24 емес, 27 ғой. Қалай 24 сияқты көрінді ма? Сөйлеп отырып есеп шығарады ғой адам иә, сол кезде бір қателер көп жібереді екен. Мына сөйлеп отырған сөзіңе мән беріп кетеді екенсің да, жазып отқан сөзіңе мән, жазып отқан есептеріңе мән бермей қалады екенсің. Сол кезде қателер көп кетеді екен. Сонымен не істейміз? Логарифмнің қасиеті бойынша 27 көбейтілген 27-ден 4096 деп осылай жазамыз. Тең болады дейсің сосын. Енді бұл логарифмнің қасиеті бойынша жазылып отыр иә. 27 мен 27 қысқарады, нәтижесінде логарифм 4 негізді 4096 қалды. Ол тең болады. Логарифм 4 негізді 4096 дегеніміз 4-тің 6 дәрежесі. 4-тің 6 дәрежесі болады. Тең. Мынау 6 логарифмнің алдына көбейтіліп түседі иә. Алдыңғы айтылған қасиеттер. Логарифм 4 негізді 4. Бұл дегеніміз 6 көбейтілген 1-ге тең. Нәтижесі 6-ға тең. Жауап деген А нұсқасында тұр екен. Келесі. Төмендегі жауаптардың ішінен теңдеудің шешімлерін көрсетіңіз дейді. Косинус х бөлінген 2 тең болады. 2-ден 1 дегеніміз бар ғой. Мына 8-ші сыныптың иррационалдықтан құтылу деген тақырыбы бар. Мына түбірдің жай бөлшектің астында квадраттық түбір тұр. Квадраттық түбірден құтылу үшін мына 2-нің түбірін жою үшін не істеу керекпін мен? Мына түбірдің асты 2, мына 2-нің түбірін жою үшін оның өзіне көбейтіп жіберу керек. Сол кезде мына түбір жойылады. Енді бұл жай бөлшектің бөлімін бір санға көбейтсең, алымында тура сол санға көбейту керек міне. Мен бөлім түбір асты 2-ге көбейтіп жатырмын. Сол санды ендеше түбір асты 2-ні үстіне де көбейтіп беремін. Нәтижесінде түбір асты 2 астында мақсатымыз орындалады. Түбірді жоямыз. Ендеше мұны солай жазамын. Түбір асты 2 бөлінген 2 деп жазамын. Ары қарай х бөлінген 2 деймін да, косинус түбір асты 2 бөлінген 2-де неше градуста, яғни неше радиандық өлшемде түбір асты 2 бөлінген 2-ге тең косинус? Пи бөлінген 4-те қосылған
қосу алу деп жазылу керек. Қосылу алу пи бөлінген 4, қосылған 2 пи к. Мына жерде мен не істеп жібердім? Иә, не істеп жібердім мына жерде? Мына жерге жазайын. Мысалға косинус x тең болады. A деген формула берсе, бұл A дегеніміз бар ғой. A дегеніміз 0 мен 1-дің арасындағы сан болса егер, A дегеніміз 0 мен 1-дің арасындағы сан болса, онда бұл теңдеуді, тригонометриялық теңдеуді мына формуламен шығарамыз. X тең болады, қосу алу деген алдында бар, R косинус A қосылған 2 пи K деген формуламен. K дегеніміз бүтін сан деп осындай, осылай шығарады. Мысалға, косинус x тең болады 2-ден 1 болса, x тең дейсіз де, қосу алу арк косинус 2-ден 1 қосылған 2 пи к дейді екенсіз. Және x тең болады қосу алу косинустың тригонометрияның таблицасына қарайсыз. Косинус 2-ден 1 нешеде 2-ден 1-ге тең? Пи бөлінген 3-те, иә, пи бөлінген 3-те 2-ден 1-ге тең. Пи бөлінген 3 қосылған 2 пи к деп теңдеу шығады екен. Сол сияқты мына мен 1-ден жасалдым, арк косинусы бір 2 бөлінген 2, пи бөлінген 4-ке тең болады. Енді мына 2-ні мынаның бәрін ортақ бөлімге жіберем. Мынаған, мынаған. X тең болады. Мынаған ортақ бөлім берген кезде 2 пи болады, сонымен 2 мен 4 қысқарады. Қосу алу пи бөлінген 4 болады екен. Қосылған 4 пи к деп шығады екен. Ой, мынау 2 қысқарып кетті, мынау 2, иә. Пи бөлінген 2. Нәтижесі деген жауап бізде F нұсқасында тұр. Ұқсайды ғой, ұқсайды. Тағы да бір жауап бар мында, байқаңыздар. Қосу алу 90 градус. Неге 90 градус? X тең болады қосу алу. Пи дегеніміз 180 градус, 180 градус екіге бөлген кезде 90 градус шығады. Қосылған пи дегеніміз 180, 180-ді 4-ке көбейтетін болсаңыз 720 градус шығады. Мында K. N мен K-ның айырмашылығы жоқ. Келесі. Төмендегі жауаптардың ішіне теңдеулер жүйесінің шешімдерін табыңыз деген екен. Так, мынаны мен былай істеймін. X қосылған Y тең болады. Мына формуланы қолданамын тағы да. Косинус X тең болады. Так, 1-ге деген болатын болса, яғни мына жерде 1 деп тұрса, онда мына теңдеуді былай шығарады. X тең болады 2 пи К деп жазылады. Бітті. Солай. Мында 1 тұрғандықтан мен соны жазамын. 2 пи К. Так, X азайтылған Y тең болады минус 1 дейді. Егер косинус X тең болады минус 1 деген теңдеу берілсе, X тең болады пи бөлінген, жоқ, пи бөлінеміз, пи қосылған 2 пи К деп жазады екенбіз. Солай жасылам. Пи қосылған 2 пи К деп жазам. Жақсы. Енді мына теңдеулерді мен мүшеліп қосып жіберейін. X-ге X-ті қосқан кезде 2 X, Y-ге минус Y-ті қосқан кезде олар жойылып кетеді. Тең болады. Пи қосылған 2 пи К-ға 2 пи К-ны қосқан кезде 4 пи К шығады, иә? 4 пи К шығады. Енді X тең болады. Барлығын 2-ге бөле салам. 2-ге бөлген кезде мында пи бөлінген 2 болады, қосылған мына 2 мен 4 қысқарған кезде 2 пи к деп шығады екен. Мына деген x осыған тең болды. Енді мен x-ті пайдаланып y-тің мәнін табамын. Қай жерді пайдаланайын? Қайсысын пайдаланайын? Мына бірінші теңдеуді қолданайын. Бірінші теңдеуде x-тің орнына мен мына осыны қоямын. Пи бөлінген 2 қосылған 2 пи к-ны қоямын. Пи бөлінген 2 қосылған 2 пи к қосылған y тең болады 2 пи к болады екен. Y тең дейміз де, мынаның барлығын оң жаққа жібереміз. Минус пи бөлінген 2, минус 2 пи к, мына қосылған 2 пи к деп шығады. Минус таңбалы, бірақ таңбалар қарама-қарсы болғандықтан жойылады. Y тең болады минус пи бөлінген 2. Енді ондай жауап жоқ қой дейсіз де, минус пи бөлінген 2 деген мына жерде бар, бірақ мынадай жауап жоқ. Қалай табамыз? Y к-ның орнына деген болжауы 0-ді қойып жіберемін. Мында к деп тұр ғой, сол к-ның орнына мен тең болады 0 деймін. Және қаның орнына 0-ді қоятын болсам, x тең болады пи бөлінген 2 деп шығады. Ал y тең болады минус пи бөлінген 2. Демек, мынандай жауап пи бөлінген 2 және минус пи бөлінген 2 деген жауап болады екен. Ал ол деген бізде в нұсқасында. Келесі есепті өтейік. 800 грамм ерітіндіде 400 грамм тұз бар дейді. Осы ерітіндінің 300 граммында неше грамм тұз бар? Жауаптың сан мәні төмендегі аралықтардың қайсына тиесілі дейді. Қараңыз. 800 грамм ертіндіде 40 грамм су бар екен. Осы ертіндінің 300 граммында неше грамм тұз бар екен табыңыз деген екен. Өте оңай. X тең болады 300-ді көбейтемін 40-қа, бөлемін 800-ге. Тең болады неше? Тең болады деген 12000, 12000-ді 800-ге бөлген кезде 15 деп шығады. 15.
Енді осы 15 деген аралықтың қайсына тиесілі деп сұрап жатыр. V-ға тиесілі, сосын D-ға тиесілі екен. Келесі. Теңсіздіктің шешімдер болатын жауаптарды көрсетіңіз депті. Бірінші анықтал облысын табу керек. Анықтал облысын табамыз. Теңсіздік және анықтал облысын табу керекпіз. Анықтал облысы дегеніміз не? Жалпы алдыңғы сабақтарда айтылған квадрат түбірдің астындағы x деген сан әрдайым нөлден үлкен немесе нөлге тең болады деп айтқанмын, иә. Ендіше анықтал облысы дегеніміз былай: 3 2 азайтылған 1 бөлінген 2 азайтылған x үлкен немесе тең болады нөлден деп бір аласыз. Бірінші. Екінші, мынаның екі жағы мына квадрат төрде маған құтылу керек қой. Ол үшін мынаны квадраттап жіберемін. Мынаны да квадраттаймын онда. Сол кезде мына мен мынаны жойылады. Нәтижесінде 3 2 азайтылған 1 бөлінген 2 азайтылған x қалады. Үлкен болады, 1-дің квадраты ол 1 болады. Енді мына жүйені не істеу керек екенбіз? Шығару керек екенбіз. Бұл жерде анықтал облысы деген тақырыпты көздеріңізден қарап көрсеңіздер болады. Оқушылар үшін айтылып жатырмын. Аха. Енді деген бірінші теңсіздікті алдымен шешіп алайықшы, алдымен толықтай, иә, былай істеймін. 3 2 азайтылған 1 бөлінгенде мына 2 азайтылған x орындарын алмастырып жіберейік. Алмастырайық, қазір интервалдар тәсілінде келген кезде бізді қателестіру мүмкін. Алдына x жазылғандай, иә, минус 2 қосылған 2 деп орындар алмасады. Және мынаның алдында минусты жақшаның сыртына шығарайын, 3 2 азайтылған 1 деп минусты жақшаның сыртына шығарсам, ол минус мүлдем мынаның алдына жібереміз сосын. Минусты жақша сыртына шығарамын да, оны мүлдем алдына бөлшек сызығының алдына жіберемін. И сол кезде деген жақшаның ішінде x қалады, плюс x азайтылған 2 қалады екен. Үлкен болады нөлден. Енді мына жердегі минус маған ұнамайды, сондықтан оны мен минус 1-мен көбейтіп жіберемін. Нәтижесінде 3 2 азайтылған 1 бөлінген x азайтылған 2 кіші немесе тең болады нөлден деп таңбасы өзгеріп кетеді, иә, себебі теңсіздікті не істеп жатырмын. Минус таңбасын көбейтіп жатырмын. Енді мынаның алды мен бөлімінің әрқайсысын не істейсіз? Нөлге теңестіресіз. 3 2 азайтылған 1 тең болады нөлге дейсіз. 2 азайтылған 2 тең болады. Бұл енді тең болмайды нөлге деп шығару керек. Неге? Себебі бөліміндегі нәрсе нөлге тең болуға болмайды. Санды нөлге бөлмейді ғой, иә. Яғни 5 бөлінген нөл деп айтпайсыз ғой. Сондықтан мына бөлімінде тұрған 2 азайтылған 2 тең болуға болмайды нөлге. Яғни нөл болуға болмайды деген сөз ғой. Оны деген енді өшіреміз артық жазу. Енді бұларды ары қарай ықшамдайтын болсақ, бірінші мынадан x-тен 1 бөлінген 3 деп шығады. Ал мынадан деген x тең болуға болмайды, 2-ге деп шығады екен. Жақсы, бұл бірінші теңсіздікті шығарғанымыз, анықтал облысын тапқанымыз, иә. Қазір оны сандар өсіне белгілейміз, солай да солай болады. Келесі. Екінші ықшамдап алайық. 3 x азайтылған 1, 2 азайтылған 2. Мына 1-ді оң жаққа жіберейін, сол жаққа жіберейін, минус 1 болып шығады. 0. Енді ортақ бөлімдер жіберейін. 2 азайтылған x деп. Сол кезде 3 2 азайтылған 1. Енді минус 1 мен 2-ні көбейткен кезде минус 2. Минус 1 мен минус x-ті көбейткен кезде плюс x болады. Дұрыс қой, иә? 2 азайтылған x. Үлкен болады 0-ден. Ықшамдаймыз. 3 x-ке 1 x-ті қосқан кезде 4 x азайтылған 3 бөлінген 2 азайтылған x. Мына 0. Мына жерде x пен 2-нің арасын не істейін? Орындарын алмастырайын, жаңа мына жақта жасаған қадамдарымды тура солай істейін. Оны қайталап айтпай ақ қояйын, бірден жазсайын. 4 2 азайтылған 3, 2 азайтылған 2 кіші болады 0-ден болып кетеді. Сосын оларды әрқайсысын жеке жеке 0-ге теңестіремін. 4 2 азайтылған 3 тең болады 0-ге, 2 азайтылған 2 тең болмайды 0-ге деп жазады екен. 2 тең болады мынадан 3 бөлінген 4 деп шығады, ал мына жерде 2 тең болуға болмайды 2 деп шығады екен. Әрқайсысын енді бірінші теңсіздіктің x-терін белгілейік, былай белгілейік. Және оның несіне қарайын, мынау ғой, иә, ықшамдалған түрі, ықшамдалған түрі осы болғандықтан осыған қараймыз. Так, сандарын белгілейміз, кішісінен бастап белгілеймін, 3-тен 1. 3-тен 1-ді бояйын, себебі теңсіздіктің белгісі қатаң емес. 3-тен 1 және де 2. 2-ні боямаймын. Қатаң емес болса да 2-ні боямаймын. Себебі x тең болуға болмайды 2-ге деген нәрсе бар мында. Яғни 2 деген санды, 2 деген сан теңсіздіктің шешімі болмайды. Және енді интервалдар тәсілімен белгілейміз. Қосу, алу, қосу деп. Қараңыз, 0 үлкен деп көрсетіп жатыр. 0 қандай сан үлкен, қосу таңбалы сан үлкен, иә.
минустан балсаң үлкен ғой, қосудан қалдық қой. Ендеше ортасы шешімі болады. Өзім айтып өзім шошып қалдым ғой. Так. Келесі мыналарды белгілеймін. 2 дегені мына 2-нің тура астына белгілеймін, оны боямаймын. 2. И сосын 4-тен 3. 4-тен 3 деген енді қай жер келеді? 4-тен 3 деген. Мына жер келеді. 4-тен 3. Так, мынау дегеніміз 0,333 деп кетеді, ал мынау одан гөрі кішілеу санға, үлкен деп санға. 3-ті бөлеміз 4-ке. 0,75 екен. Бұл кісі деген 0,33 болса, мынау деген 0,7. Сондықтан мынау үлкен сан алдына таман келу керек. Және ол боялмайды, себебі теңсіздіктің белгісі не? Ол қатаң мынаған қарай. Мен ақшамдалған түріне қарай, мына алдыңғы теңсіздіктің белгісіне қарап қателесіп жүрмеңіздер. Қосу, алу, қосу деп белгілеп алдым. Олай белгілеп алғаннан кейін теңсіздіктің белгісіне қарай 0-ді үлкен көрсетіп тұрады. 0 қандай саннан үлкен? Минус таңбасынан үлкен. Сондықтан бояймыз ортасы. Енді шешіміне қараңыз, міне. Қандай аралық? 4-тен 3 пен 2 деген аралық. Бізде шешімі болады екен. Жауабы деген қайсысы сонда? Е болады. Жауабы Е және F те болады. Неге F болып отыр? 3-ті 4-ке бөлген кезде 0,75 шығады. Келесі. Теңдеулер жүйесін шешіп x, y, теңдеулер жүйесінің шешімі x, y болса, төмендегі жауаптардың ішінен x көбейтілген y өрнегі мәнінің жай бөлгіші болатын сандарды табыңыз дейді. Мына былай жасайық. 2, 2 азайтылған 4, y тең болады 6-ға. 3, 2 қосылған 2, y тең болады 21-ге. Мен екінші теңдеуді деген 2-ге көбейтіп жіберейін. 2-ге көбейтіп жіберейін. 2, 2 азайтылған 4, y бірінші теңдеу 6-ға тең болады. 2-ге көбейткеніңіз әр қайсын көбейтемен мұлардың 2-ге. 6, 2 қосылған 4, y тең болады 42-ге. Енді ойларыңызда сұрақ тұрғанын білем. Неге 2-ге көбейтіп жатыр? Не себепті? Себебі, мен қазір бұларды мүшелеп қосамын. Қосқан кезде мұна минус 4, y пен плюс 4, y бір-бірін жойып жіберген дейді. Мына минус 4 y-ге қазір мен плюс 2 y-ді қоссам олар жойылмайды, y-ктер жойылмайды. Y-ктер жойылу үшін олардың арасында коэффициенттері бірдей цифрлы және таңбалар қарама-қарсы болу керек. Минус 4 y, плюс 4 y. Қосайық. 8 y болады мұнда. 8 x болады. И мына не екеуі жойылады, тең болады 42, ана 48. X тең болады 6-ға деп шығады. Жақсы, енді y-ді табайық. Y-ді қайсы бірінің орнына қойып таба беруге болады? Мен қайсысына қойсам екен? Мына екінші теңдеуге қояйын. 3 көбейтілген 6 қосылған 2 y тең болады 21. 18 шығады. 18-ді былай қарай жіберем. Және 21-ден азайтамын. 2 y тең болады сол кезде. 18 21-ден 18-ді азайтқанда 3 болады екен. Y тең болады 3 бөлінген 2 деп шығады. Мынау y. И мынау x. X пен y жауаптар болса дейді. Төменгі жауаптардың ішінен x көбейтілген y өрнегінің мәні дейді. 6-ны көбейтемін 3 бөлінген 2-ге тең. 6 мен 3 2 қысқарады, мында 3 қалады. 3 пен 3-ті көбейткен кезде 9 деп шығады екен. Осы өрнегінің мәнінің жай бөлгіші болатын сандар дейді. Жай бөлгіші дейді. F. F-ті белгілеймін. Жай бөлгіш. Мына жерде 9-ға бөлінетін 9-ның өзі бар. Өзін неге белгілемедім, иә? Себебі 9 дегеніміз жай сан емес. Жай бөлгіші дегеніміз жай сандарды белгілейді. 9-ға бөлінетін жай сандар дегенді айтып тұр, иә? Жай сандар дегеніміз 1, 3, 5, 7, 9 деген сандар. Алға шек шаласа береді ғой. Осылай жай сандар қайсысы мынаған бөлінеді? 3. Осы 3 мына ішінде бар екен. 9-ды өзін белгілемейміз. 9 жай сан емес. Мына жай сан деп жазып қойдым мен. 11. 9 емес, 11. Келесі. Берілген функцияның анықтау облысына тиісті 5-тен кіші бүтін мәндерді табыңыз дейді. Анықтау облысын қалай табатын едік мына логарифмдерде? Осы логарифмнің ішінде тұрған функцияларды істейтін едім. 0-ден үлкен деп ала салатын едім. X қосылған 5 болды 0-ден үлкен болды. Осылай таба салатын едік. Ары қарай ақшамдап жіберейік. X үлкен болады 1-ден деп шығады. X үлкен болады минус 5-тен деп шығады екен. Әрқайсының сандар өзіне белгілейін. 1. Боямаймын. X деген белгісінен 1-ден үлкен оң жақта. Келесі минус 5 боямаймын. X деген белгісі сан минус 5-тен үлкен, ол да оң жақта. Сонымен бұның жауабы деген дөңгелек жақша болады. 1-ден плюс шексіздікке дейін кетті. Бізге не табу керек?
Егер функцияның анықтау облысына тиісті 5-тен кіші бүтін мәндер, 5-тен кіші бүтін мәндер дейді. Мынан арқай жалғастыратын болсақ, 5 деген, мынан бәрі жауап тұр ғой, 5 деген сан міне мына жерде. Мысалға 5 деген сан мына жерде. Міне. Енді 5-тен кіші бүтін мәндер деген бүтін сандар ғой. Қандай сандар бар? 4 деген сан бар. 3 деген сан бар. 2 деген сан бар. 1 де кірмейді, 1 кірмейді. Неге мына боялмайды? Неге боялмайды? Мына қатаң. Сол себептен біз мынаны 1-ді жауап ретінде қабылдамаймыз. Жауап 2 3 4. 2 3 4. Келесі. Тең қабырғалы ABC үшбұрышының қабырғасы 1-ге тең, емен кесіндісі AC қабырғасына параллел орта сызық, емен векторы көбейтілген сызық векторы скалер көбейтіндісін есептеңіз депті. Тең қабырғалы ABC үшбұрышының де тең қабырғалы деген мына дұрыс үшбұрыш болып тұр сонда. Дұрыс үшбұрыш дегеніміз жаңа айтылды, иә? Үш қабырғасының ұзындықтары бірдей. Және қабырғасы 1-ге тең дейді. Яғни қабырғалардың ұзындықтары 1-ге тең. Мынау 1, мынау 1, мынау 1 деген сөз. Енді емен кесіндісі AC қабырғасына параллел орта сызық дейді. Бұл жерде үшбұрыштың орта сызығы деген тақырыпты айта кетейік. Мынандай A, V, S деген үшбұрыш болса, орта сызық дегеніміз не? Мына емен кесіндісі AC қабырғасына параллел орта сызық дейді. Үшбұрыштың орта сызығы дегеніміз қайсы бір қабырғасының тең ортасына бір нүкте белгілейсіз, емдеп қойыңыз. Келесі қабырғадан да тең ортасына бір нүкте белгілейсіз, емдеп қойыңыз. Енді осы белгілі нүктелеріңізді қосатын емен кесінді, емен кесінді не деп айтады? Орта сызық деп айтады. Үшбұрыштың орта сызығы деп айтады. Үшбұрыштың орта сызығы деп айтады екен. Еменді үшбұрыштың орта сызығы деп айтады. Енді осының бір қасиеті бар, осы еменді қалай табады, еменнің ұзындығы неге тең. Емен дегеніміз мына асы қабырғасына параллель болады. Асыға параллель деп осылай белгілеп қоямыз, иә? Параллельдің белгісі. Және бұл емен дегеніміз мына асы қабырғасы бар ғой, асы қабырғасын тең екіге бөліп тастағанға тең болады. Мысалға асы қабырғасы 4 дейін болса, онда еменнің ұзындығы не болады? 4-ті 2-ге бөлсеңіз 2-ге тең болады. Жақсы. Енді бұлардың қабырғасы 1-ге тең дейді. Ендіше мынау еменнің ұзындығы не болады? 1-ді 2-ге бөлеміз 0,5-ке тең болады ғой. Енді қараңыз, емен векторы дейді. Емен векторы деген бізде 0,5. Оны көбейтіңіз СА векторына дейді. СА векторы дегеніміз бізде АС 1-ге тең десек, онда СА деген минус 1 деп аламыз. Енді 0,5-ті минус 1-ге көбейтесіз, минус 0,5 болады. Жауап деген минус 2-ден 1 0,5-ке тең. Мінекей сымен ашып болады екен жауабы. Келесі функциясының туындысы болатын жауаптарды көрсетіңіз дейді. Мына функциядан туындалу керек. Туындаламыз. Так, одан туындалған кезде не істеймін? Fx-тен туындаламын. Жақшаның ішінде 2x көбейтілген, x-тің квадрат азайтылған 2x қосылған 2-ден туындалу керек. Туындалған кезде туындының мына ережесін білу керек. Алдыңғы сабақтар айтылды. Мысалға x көбейтілген y. X көбейтілген y-тен болмайды, енді просто өзім солай бір ала салайын. Осындай функциялар бар деп ойлай салайық. Y-тен болмайды мұнда. Десе де. Бұл қалай туындалам? Екі функцияда x деген y деген екі функция, одан қалай туындалам? Бірінші осы x деген функциядан туындаласыз да y-ті көбейтесіз. Сосын қосылған дейсіз да. X-ті көбейтіп Y деген функциядан туындаласыз. Қараңыз, екеуіне кезектеп туындалып жатырмыз. Бірінші X-тен туындалып Y-ті көбейттік. Екінші Y-тен туындалып X-ті көбейттік. Осы формула бойынша мынадан туындалам. Мұнда да сонда екі функция бар. EX деген бір функция бар. И мұнда X квадрат азайтылған X қосылған 2 деген тағы да бір функция бар. Бірінші EX-тен туындалам. Көбейтемін нені? X квадрат азайтылған 2X қосылған 2-ні көбейтемін. Сосын қосылған деймін да, EX-ті көбейтіп x квадрат азайтылған 2x қосылған 2-ден туындалады екен. Тең болады. Неге? 10 сыныптың тақырыбы туынды деген, мына ex-тің туындысы ол оның өзіне тең болады. Ендеше мына не жазам? ex-тің өзін жазам. Егер ex дегеніміз мынау x-тің орнында күрделі функция болатын болса, яғни x-тің орнында тағы да бір функция тұратын болса, онда осы x-тен де туындаласыз деген сөз. Енді x-тің туындысы дегеніміз 1-ге тең ғой, сонымен ex-ті көбейтесіз 1-ге деп ex-тің өзі шығып жатқан себебі сол. Бізге егер x-тің орнында
Басқа функция тұрса, мысалға, 2x деген тұрса, онда қалай болатын мұның туындысы? Онда бірінші, e2x, e'нің 2x дәрежесі дегеннен туындаласыз. Оның туындысы өзіне тең. Сосын көбейтеу болады да, мұна дәрежеден туындалу керек. 2x-тен туындалу керек. Ол кезде деген, e'нің 2x дәрежесі көбейтілген 2x-тен туындалсаң, z-ке тең. Яғни, 2 көбейтілген e 2x болады екен. Бұл бұрысты қосымша білім ретінде айтып жатырмын. X'nin kvadratı azaytılgan 2, x kosılgan 2, kosılgan e, x, en madan tuğundalay al. X'nin kvadratını tuğundalgan da 2'nin altına tüzür jibirem. 2, x, x osunla 2'den 1'de azaytan 1 bolat. Azaytılgan, da x'nin bunda 1 degen bar, so 1'de altına tüzürem de 2'men 1'de oytken de 2, sosun 1'den 1'de azaytkan da 0 bolat kalad. X'nin 0 derecesi 1'e ten. Dip, na kubitu 1 bolat. Na sandan tuğundalgan gizde onun özüne ten bolat. Ten bolat da dip. Екеуінде де ex бар көріп тұрсыздар, сондықтан ex-ті жақшан сыртына шығарым, қалғандан бір жақшаға жазам. X квадрат азайтылған 2x қосылған 2, қосылған 2x азайтылған 2 деп. Мұнда қарама-қарсы таңбалар мен мына екеуі жойылады, мына екеуі жойылады. Нәтижесінде не қалды? Нәтижесінде ex көбейтілген x квадрат қалды. Дәл олай жауап бар ма енді? Сын нұсқасында тұр екен. Тағы да бір жауап бар болы, бар мында мұқият болыңыздар. Міне мынау жауап. Мына жақшаның сыртындағы дәреже, жақшаның ішіндегі әрбір функцияға қатысты, яғни x-тің квадраты болады. И сосын мына екеуін көбейтеді. 2-ден 1 x пен 2-ні көбейткен кезде 2 мен 2 жойылады да, e x шығады қайтадан. Демек f те жауап болады. Басқа жауап жоқ мында. Келесі. Конустың бүйір бетінің ауданы табанының ауданынан 2 есе артық болса, конустың бүйір беті жазбасының бұрышына тең болатын жауаптарды көрсетіңіз дейді. Конус деген мынандай фигура енді. Мынандай фигура. Мына фигура бізге таныс, иә? Мына жаңа жылда немесе туған күнде басымызға ки болатын үшбұрыш қайда? Мына жібі бар мына жерде. Жібін мойнымызға әкеп тағып алатын едік. Так сондай енді осындай фигура конус деген. Енді ары қарай конустың бүйір бетінің ауданы дейді. Бүйір бет дегеніміз мына жануар мына бүйір айландырып дөңгелекте мына айландырып келетін нәрсе, ол айланып айланып келетін нәрсе. Соны бүйір беті деп айтып жатыр. Осының ауданы дейді. Табанының ауданынан дейді. Табан дегеніміз не? Ол табанда не тұр бізде? Табанда шеңбер тұр. Алдымен бүйір бетінің ауданы табатын формуланы жазып алайын. Конустың бүйір бетінің табатын формула мынау. Пи көбейтілген r көбейтілген l. Танысыңыз пи деген пи ол, r дегеніміз ол бізде радиус. Табанының радиусы жарай ма? Ал l дегеніміз ол мына жасаушысы деп айтады мынаны. Осы жасаушысының ұзындығы жақсы бүйір бетінің ауданы осылай табады. Енді табанының ауданы дейді. Мына табанда шеңбер тұр ғой. Енді осы табанда шеңбер тұрса оның ауданы қалай табады? Шеңбердің ауданы деген пи көбейтілген r-дің квадраты деп табады. Енді ары қарай толықтан оқылық қайтадан конустың бүйір бетінің ауданы табанының ауданынан 2 есе артық дейді. Мына бүйір бетінің ауданы бар ғой, мынадан 2 есе артық екен. Сонда оларды қалай теңестіріп жазуға болады? Олар теңестіріп жазғымыз келсе қалай жазамыз? Біреу-біреуінен 2 есе артық, мынау мынадан 2 есе артық. Ендеше мынаны да 2 еселеп жіберсеңіз, екеуі теңесіп қалады, дұрыс қой, иә? Дұрыс. Так, енді бұл жерде қысқартуларды орындайық. Қысқартуларды орындаймыз. Қалай орындаймыз? Мына екі жағына да мына пи мен пиді қысқарады деп есептейміз. Пи мен пиді қысқарады. Себебі мына неге? Мына пиді алып кеп мына жаққа бөліп қалсаң, пи мен пи қысқарып кетеді. Тағы қысқаратын не бар? Тағы да қысқаратын радиус бар. Радиус пен мына жерде екі радиус, иә, радиус көбейтілген радиус қой. Сол радиус пен радиус көбейтіледі. Нәтижесінде сол жақта L қалды, оң жақта 2 көбейтілген, мына 2 радиустың біреуі қысқарып кеткенде бір қалды. L тең болады 2 радиусқа екен. А, демек мынаның жасаушысы бар ғой, мынаның жасаушысы. Мынаның радиус дейтін болсаңыз, мынаны жасаушысы осы радиусты 2 еселегенге тең екен, 2 радиусқа тең екен. Жақсы. Енді конустың бүйір беті жазбасының дейді, келесі сөйлем. Конустың бүйір беті жазбасы, бүйір бет жазбасы деген не деген сөз? Қолымызға қайшыны алып былай қырқайық мынаны. Сол қырқап сосын оны жазып кеп қалған кезде мынандай фигура шығады.
мына конусымыз онда былай болып жазылады иә. Жазылған кезде бұланың радиусы, мына жазбасы бар ғой, мына жазбасы міне. Қазір жақ қайта қайтадан қызыл мен қаптап жатырмын ғой. Мінекей. Сол дегеніміз мынау болады деген сөз. Міне мынау болады. Немесе мынау осы екеуі болады. Бұның ұзындығы неге тең? Бұның ұзындығы деген 2 градусқа тең болды ғой. 2 градусқа тең. Енді мына шеңбері бар ғой, табанындағы шеңбері. Осы табандағы шеңбер міне былай болып жазылып қалды. Осы табандағы шеңбердің ұзындығын жалпы қалай табады? Мына ұзындығы қалай болады? Бұл табандағы шеңбердің ұзындығы дегеніміз ел деп белгілейді. Мына ел мен мына ел мен мынаның бір-біріне қатысы жоқ. Бірақ шеңбердің град мына ұзындығы бар ғой, табандағы шеңбердің ұзындығы мен осылай ел деп белгілеп қояйын. Былай табамыз. 2 көбейтілген пи көбейтілген радиус. Осы формула бойынша мына шеңбердің радиусын табады екен. Ол дегеніміз мынаның ұзындығына тең. Мынаның ұзындығы ендеше мынаған тең болады. Бірақ мынаны былай толықтыратын болсақ, иә, толықтыратын болсақ, толықтырсақ мынау онда дөңгелек шеңбер шығады. Ендеше мынау сол шеңбердің бір бөлігі сектор деген нәрсе болады. Сектор деген нәрсе деп айтып ойлаймыз. Енді бұл сектордың мына жерде мынаны қарамен сызайық, енді қызылмен шимайлап болдым. Қарамен сызатын болсақ мына міне. Мынаны не деп айтады? Бұны деген доға деп айтады. Доға. Доғаның ұзындығы с деп белгілейін. Енді доғаның ұзындығын табатын тағы да формула бар. Яғни бір доғаның ұзындығы тең болады, с тең болады. Пи r көбейтілген альфа бөлінген 180-ге деген осыған тең болады. Бұны мен неге жазып жатырмын? Бізге не тап деді өзі? Мына жазбасының бұрышына тең болатын жауаптарды. Яғни мына жерде бұрышты тап деп жатыр. Альфа деген бұрыш десек, осы бұрышты табу керек бізге. Не себепті мынаны жаздым? Доғаның формуласын неге жаздым? Себебі бізде альфа бар мына жерде. Сол альфа, осы альфаны осы формула арқылы шығарып алайын деп жатырмын ғой. Жаңағы бізде шеңбер, мына конустың табандағы шеңберіміз ол мынау болып жазылды, иә? Осы болып жазылды ғой. Яғни ол дегеніміз 2 пи r, оның ұзындығы 2 пи r. Енді бұл бұны доға деп те айтады екенбіз. Егер оны жазып жіберетін болсақ, онда бұл доға болады екен. Осы доғаның ұзындығы мынау болады екен. Ендеше олар бір-біріне тең болып кетеді ендеше, иә? Олар бір-біріне тең болады онда. А, мына жер 2 r, 2 r, иә, бізде 2 r болса, мына жерге 2 r деп жазамыз. Онда мына 2 r болады. Енді сыйғызу керек енді мынаны өшір. Онда пи көбейтілген 2 r, r 2 деген енді алдына жазылу керек, бірақ осылай жазылайын. 180 градус. Так, қысқаратындар бар. Қысқаратындар. Не қысқарады? 2 мен 2 қысқарады. Пи мен пи қысқарады. Радиус пен радиус қысқарады. Нәтижесінде мына жерде не қалды? Бұл жерде 1 қалды, тең болады. Мына жақта не қалды? Альфа қалды, мұнда 180 қалды. 180-ді ортақ бөлініп беріп жіберсем, онда альфа тең болады 180 градус деп шығады екен. Бізге осы альфаны тап деді, иә, альфа неге тең болды? 180-ге тең болды. Жауап С нұсқасында 180 дегеніміз ол пиге тең. Екі жауап бар екен. Енді бір сұрақ, мыналар неге қысқарып кетті деген оқушылар үшін бір сөйлеп жіберейін. 2 r тең болады пи. 2 r көбейтілген альфа бөлінген 180 градус. Олар неге қысқарды? Енді мынаның деген екі жағын, немесе мынаны алып мына жаққа бөліп жіберсең, мынау бір көбейтілген дегені бар ғой, иә, жанында. Сол бірді қалдырайық та, қалғанын мына жаққа бөліп жіберейік. Тең болады дейміз. Пи 2 r көбейтілген альфа бөлінген 2 пи r көбейтілген 180 градус. Ал бұлар қысқаратын енді рас қой, екіні екіге бөліп тастағанда бір болады. Пи мен пи, r мен r. Нәтижесінде қалды, бір тең болады. Альфа бөлінген 180 градус. Содан мынау шығады енді. Жақсы, осымен бізде барлық 30 есеп, 30-ында талдадық. Сабақ сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын. Назарларыңызға рахмет.